Ал, ер кезек үшке дейін. Бісміллә деп үшіншісін тағы да бір тәуекел жасайық. Ендеше, О, жарқата қалды ғой. телефон ауыстырдым. А, Өзімнің 25 жыл маған адал серік болған әйелімнің телефонына жетпейді екен. телефонның өзі адал қызмет жасап отыр ма? Жеңгеміздің? Иә. Ол маған деген махаббатын тағы бір рет дәлелдеді. Бәрекелді. Романтика. Дауыс зың дейді, күшті естіліп тұр дейді. Иә, телефон ауыстырдық қой. Ал, байя, не аламыз? Бір-екі адам күтеміз бе? Жоқ, болды ма? Біз енді сол бағана 400-дей адаммен отырғанбыз, қазір 60-70-і қосылады ғой. Жақсы, кетті, бастаңыз. Ер кезек үшке дейін қайтадан басынан бастайық тағы да. Өйткені эфир сақталады, бұл эфир. Сәке, тағы да қайталап қояйын. Қайталап қоя беріңіз. Менде де бар нәрсе, көпшілікте де бар, айналамнан да байқаймын. Яғни болған нәрсеге жақсылық болсын, әсіресе мынау шалыс басқан кезде тағдыр ғой деп тағдырға жаба саламыз да. Сол тұрғыда мен жаңа тағы да бір айтайын, жаттап алатын болдым, жақсылап тұрып. Жақсылық көрсем өзімнен, жамандық көрсем өзімнен, тағдыр қылды деулерді шығарамын сөзімнен. Өзім қылдым деулерді таса қылман көзімнен деп Сұлтан Махмұд Торайғыров айтқандай, өзім қылдым деп мойында деп айтып тұрды. Яғни жақсылық көрсең де, жамандық көрсең де өзіңнен деп. Соғысы тағдырға жаба салу, өзін судан таза сүттен ақ қылып ақтап алып, өзгенің барлығын кінәлай беру туралы. Жақсы. Осы тақырыпты қозғап беріңізші жаңа. Жақсы. Енді мына менің қолымда қазір яссауи феномен деген кітап тұр. Міне. Осы кітапты жазған кезімізде біздің қолымызға Алма Сұлтанғалиева деген кәдімгі Қазақстандағы соңғы кезде пайда болған, соңғы 30 жылда жаңадан пайда болған исламның қандай психологиялық әлеуметтік проблемалар туғызған, соның ішінде таратып жақсы жазған. Олар кәдімгі Шығыстан институтында Қазақстандағы тәуелсіздік алғаннан кейін қазақтардың психологиясын зерттеу үшін социологиялық опростар жүргізіп өте күшті данныйлар жинаған, енді нағыз ғалым енді. Енді солардың мына осы кітабын жаңағы Алма Сұлтанғалиеваның кітабын қарап отырсаңыз, соның ішінде айтады, мынау уже бұрынғы ислам емес деген. Мына баяғы біздің ата-бабамыздан менің атам, әжем алып келген, солар ұстанған дінге мынаның ешқандай қатысы жоқ. Мынау уже это новый ислам деп атаған ол. Кәдімгі тырнақшаның ішіне ғылыми термин ретінде новый ислам деп ат береді. Бағана кеште мен сабақта айттым, мына Советский Союздың кезіндегі жасағандарды оны советский ислам деп бекіткен академияда. Советский ислам деген ол садум. Садумда қызмет еткендерді красные муллы деп айтады. Яғни қызыл молдалар дейді оларды. Енді одан кейін 91-ден былай қарап пайда болған сырттан импортталған дінді оны новый ислам деп айтады. Ал қазіргі мынау бұрынғы СНГ-ның территориясында орыс тілінде жүретін насихаттарды оны русский ислам деп айтады. Енді мына бізге келген жаңа ислам, новый ислам. Осымен бірге мына қазақтарға тұңғыш рет фатализм деген мынандай психологиялық ауру туғызатын ненормальный осындай түсінік келді. Енді біз бұрын Орта Азияда мына Әзірет Сұлтан Қожа Ахмет Яссауидің мына ілімінің сәулесінің астында өсіп өнгендіктен бізде сенім мәселесінде тағдырға сену, тағдырға жабу деген біздің менталитетте ол жоқ. Оны қазір де білуге болады. Жаңа Сұлтан Махмұд сен оқып отқан Сода да, Абайда да, мынау қазақтардың құн төлеу дәстүрінде де, шәкәрімде де қайсысын алсаң да, тағдырға жауап қойып отыра беретін түсінік жоқ. Енді сол жерде бір мақаулар болуы мүмкін, жаңа бір әйелін сабаған кезінде тағдырдан болып пешенесін жазылған деген сияқты бір екі надан.
былай жалпы ғұламаларда оған жібермейді, ұстап отырады. Енді бізде кәләм деген ғылым бар. Мен онымен айналыспаймын. Кәләммен айналысатын ғалымдармен жолығып сөйлесем, соның ішінде солар айтады, мынау ең опасный, мұсылман әлемін парализовать ететін, мұсылман әлемін мүгедек қылып тастайтын нәрсе иман шартының ана 6-шы шартын бұрмалау дейді. Яғни жақсылықта, жамандықта түбі Алла тағаладан деген алаттағына, осының бәрі сенің пешенеңе жазылған деген фатализм деген ауруды алаттағын таңат адамдарға. Жаңағы жабария ғой деймін, бұлар өзі тарихта сондай атпен шыққан масқап сияқты болды. Енді бізді Құдай сақтап қалғаны 10-шы ғасырда имам Матруди бар ғой, Самарқанда, ол кәдімгі түркі нәсілі түрк кәдімгі, қыпшақ па сол замандағы бірдеңе. Енді олар отыраттағына мына түркілерде көне дәуірден бері келатқанда тағдырға жабу, көк тәңірге жабу деген жоқ, әркім өзінің ісіне жауап береді. Енді ол солай болатындай жөні бар, себебі ол кезде түркілер империя болды, аттың үстінен түспейді, үнемі соғыста, жорықта жүреді. Сондықтан ол жорықта, соғыста жүрген адамдар ол тағдырға, тәңірге жауап құтыла алмайды, жерде ісіңе жауап бересің. Сондықтан мына Матрудилер келеді дағыны, жоқ, біз олай қылмаймыз. Енді бұлар тағдыршылдар оны қалай манипуляция жасайды, қалай бізге бұны таңып жатыр енді. И вообще ол не үшін ондай манипуляция шықты деген кезде, мынадан тарихқа былай шегінсең болады. Жалпы бұны психологическое рабство деп айтады, фатализмге сендіру, тағдырға сендіру, пешенеңе жазылған деп сендіруді біреуді сендірсең егер, онда болды, сол адам сен психологиялық құлдыққа жегесің. Сен жат десең жатады, сен тұр десең тұрады, зомбиларды солай тағдырмен алып келесің негізінде. Енді онымен фатализмді таңумен айналысқандар адамзаттың тарихында перғауындар, феодалдар, помещиктер, диктаторлар, тирандар, солар айналысады. Солар ғана перғауындар отырып алаттағына халықтың бәрі құлдыққа жегеді, оларды әбден ақсын жейді. Сосын тұрады да, мен негізі жердегі құдайларың менмін, мені өзі жаңағы күн құдайы назары түсіп, сол мен осындай перғауын қылып қойған, сондықтан маған табына беріңдер, болды, сендердің маңдайларыңа әуелден құлдық жазылған, баса бер дейді. Сол бітеп айналып кетеді одан кейін. Енді осы жерден пайғамбарлардың миссиясы, киелі кітаптардың миссиясы, уахидің миссиясы, яғни Алла тағаланың адамзат тарихына араласуының мәні не деген сұрақ шығады. Не үшін ол Алла тағала адамзаттың тарихына араласты дейді. Фатализмді сындыру үшін. Ана тирандардың орнатқан несін, тағдыршылдық жаңағы адамзатты психологиялық құлдықтан құтқару үшін жібереді пайғамбарларды. Пайғамбарлар келген кезде фатализмді, тағдыршылдықты сындыру үшін келеді. Оның миссиясы сол өзі. Яғни Құран болмаса, мен сен өзіміздің ерік қалауымыз бар екенін, біз жауапкершілік арқалау арқылы, жаңағыдай Құдайға сенім арту арқылы біз өзімізге күш ала алатынымызды біз білмейміз. Бізді де қазір манипуляция жасап тастайын десе, ана солтүстік Кореядағыдай істей алады. Қазір бәрің осындай маңдайларыңа жазылған, сендер мынау қазақ тілді қазақтар, сендер құлсыңдар, давай, короче, сендерге әу баста, тағдыр тақтасы, лаухул махфуз жазылып жатқанда, сендерді осындай бейшара ана тіліне жарымаған, тарихына жарымаған, сол жаңа 42.500 теңге алып соған мәз болып жата беретін бейшара боласыңдар деп сендерге жазып қойған, сол тағдырларымен кетіп барады, бұған бунтовать етпеңдер, Құдайдың қалауына қарсы келесіңдер деп манипуляция жасайын дейтін болса 6 секунд. Енді көрдің ба, енді ана пайғамбарлар келген кезде мынау Габриэль Маркез бет, соның люди против человечества деген кітабы бар, экзистенциалистер осымен айналысатын. Солар айтады, адамзаттың тарихы бар ғой, дөңгелеп бара жатқан, адамзаттың тарихы негізінде таухидқа қарай, яғни Құдайдың бірлігіне қарай, ізгілікке қарай, жақсылыққа қарай, оны моноантропизм дейді ғылымда. Моноантропизм деген барлық адамды бір бауыр, бір адам деп тану идеясы. Соған қарай кетіп баратқан кезде, сол тарихтың айналып бара жатқан дөңгелегіне жаңағыдай қазық тығатын, ағаш тығатындарды тиран деп айтайды. Түсіндіңіз бе? Тұраттағын айтады, ана тирандар тарихтың дөңгелегін айналдырмай жатыр деп. Енді пайғамбар келеді, жалпы енді бұл жерде бір нәрсе айта кетейін. Мынау көзбен көріп, қолмен ұстайтын нақты тарихта қатталып қалған өзі екі-ақ пайғамбар бар. И то оның біреуіне күмән күшті, тарихшылар әлі де оны әңгіме қылады. Біреуі Ғайса пайғамбар, екіншісі біздің пайғамбар, соңғы. Енді біздің пайғамбар ол тарихқа түсіп, әбден жазылып, ол тұрған үйі, жағы, қағбасы, айналған бәрі сол күйі сақталып, оның
заттарына шейін сақталып қойған 1400 жыл өтсе де, сондықтан оған ешкім ешнәрсе дей алмайды. Енді пайғамбар келді ма, келген кезінде не енді Меккеде міне фатализмді уже орнатып қойған Меккедегі ана жаңағы оңбаған құдайдан безген өсімқорлар ғой бәрі, капиталистер. Ана жерде сауда орындарын бәрін алып алады, тура қазір Қазақстан сияқты жаңағыдай. Сөйтеді дағы аналарға, біздің мына Қазақстанның банктерде сондай ғой, қанша 30%-пен бере ма, ұялмағыр ұятсыздар, тура сол сияқты аналарда бешеный өсіммен ана Меккенің халқын беріп тастайды. Сөйтеді дағы олар не болады? Бір күні караван тоналса, я банкрот болса, болды, бітті, ана құлдыққа сатылады, құлдыққа жеге береді, бәрін қуып жібереді аналардың бәрін. Соны енді көрдің, адамзаттың айналып бара жатқан тарихын ана жаңағы Меккедегі шонжарлар, оңбағандар, арсыздар келді, тарихтың дөңгелегіне палка тықты, таяқ тықты. Енді ол таяқты алып тастайтын адамды Алла тағала жібереді пайғамбарды. Бар аналарды құтқар, ана құлдық. Психологиялық құлдықтан құтқар ана адамдарды дейді. Сосын келеді тағыны ол айтады, мыналар не сендер, мына адамның Құдайдың жаратқан бұл адамы, оның өзінің еркі бар, ол жауапкершілік арқалау керек, оның миссиясы бар Алла тағаланың алдында. Сен кімсің сен өзің? Жаңағыдай ексіздіктің жолынан шыққан бір жаңағы әуелің сідік, түбің шірік бір адамсың, үшеу жерде отырып алып, не жерде сен адамдардың бәріне Құдай болып отырсың. Сол ана жаңағы пайғамбармен ерегісіп, бәрінің ұстасып, төбелесеміз деп жүргендері. Сонымен тұрттайын пайғамбар енді батыр адам, ол беріспейді, уақи алып отырған адам, сөйтті ұстасты ғой. Сонда мына осы фатализм деген ауруды ең бірінші біздің көзімізше сындырып тастаған адам Хазіреті Мұхаммед алейхиссалату уассалам. Ол келеді тағына ана құл болып кеткен, құлдық сана әбден миының әрбір клеткасына шейін өтіп кеткен ана арабтарға айтады, ей, сенің еркің бар, сен әл-Мисақта Құдайға уәде бергенсің, әласту бираббикум дегенде қалу бала дегенсің, сен сол Құдайдың алдында еркіндігіңді нерде пайдалан, сенің көкірегіңде сондай жүректің көзі бар. Міне Құдай айтып жатыр маған, сенің жаңағы маңдайыңдағы көзің емес, жүрегіңдегі көзің соқыр болды. Кел, жүрек көзіңді ашайын мен сенің. Сен мына тәңірлік әлемнен құндылықтарды алып келіп, жүрегіңнің түбінен тапқан. Сөйтті мына дүниені құндылықпен толтыр деп ана мұсылмандар тәрбиелейді ана жерде. Сол көтереді сезімдерін. Сөйте бәрін жаңағы кәдімгі физически құлдықтан да шығарып алды, психологиялық құлдықтан да шығарып алды. Сондықтан естеріңізде болсын, мынау дін жолына түскен адам, өзін бір діни жетекші ретінде таныстырып жүрген адамдар, егер пайғамбардың жолын ұстанатын болса, олар ең бірінші адамдарға еркіндік сыйлау керек. Ей, өзіңнің еркіңе еге болсай, ерік қалауыңа еге болсай, тағдырыңды өзің жасасай деп айту керек негізінде. Олар тағдыршылыққа қарай айдайтын болса, онда пайғамбардың тірлігіне қайшы болады, онда өте қиын жағдай мынау. Көрдіңіз? Сондықтан енді бұл, бірақ енді сонда да діннің ішінде тағдыршылық қайтадан шығып кетті ғой дейтін болса, оны анау Муавиядан бастайды негізінде. Ана Әлидің балдарын өлтіріп билікті алып қояды ғой. Сосын жаңағы өзін сөйлейтін сатқын жаңағыдай діни өкілдерінің бәрін жинап алады тағына, мені халыққа жариялаңдар енді, Құдайдың назары түскен, Құдайдың қалауы түскен, Құдайдың қалауындағы патша менмін деп. Сол елдің бәріне, жұрт жиналатын жердің бәрінде жаңағы мешіт бар ма, базар бар ма, басқа жер бар ма, сол жердің бәрінде осындай үгіт насихат жұмыстары жүреді. Бұл Құдайдың қалауы, тағдырда осылай жазылынған, осы біздің жаңағы басшымыз деген сияқты. Сосын барып аналарды сендіргеннен кейін ары қарай кетеді. Көрдіңіз? Сондықтан бұл кәдімгі проблема. Мысалы орыстардың өзі мынау крепостное право дейді ғой, 1840 жыл ма, 60 жыл ма зорға құтылды ғой содан. Ана усадьбаларында құл болып жүрген помещиктердің бәрін осы 19 ғасырдың екінші жартысында әрең босатты, құл болып кеткен жерлерінен. Олар да солай жүре берді ана жерде. Барин дейді тағына. Енді бұлар қалай жасайды? Яғни Алла тағала бәрін өзінің білім сипатында біліп тұр, сенің не істеп не қоятының бәрі әуелінен белгілі, сондықтан оның өзінің білімімен бәрін бірден қалап осылай қылып қойған, сенің пешенеңе жазылған деп. Енді онымен келіспейді. Яғни қалай келіспейді? Бұлар енді мына жаңағы мен кәләмші ғалымдармен осыны оқитын жігіттермен сөйлескен кезінде солардың бәрі айтады. Мысалға дейді да, бұл дүниені дейді, адамдарды жаратқан кезінде білім, ғылым сипатымен емес дейді, қалау сипатымен жаратады дейді да, Алла тағала. Бұны матруди істеп жүрген, бізді құтқару үшін сонда. Бізді қалай құтқарып отыр, қара. Бізді анау Құрандағы аятты алып алады жаңағы. Алла тағала бір нәрсені жаратам десе,
ол кун деп айтады. Сол кезде бола қалады бәрі. Яғни мен қалағаннан деп. Соны жағы ұстап алды дейді ғой. Біздің нелер. Тағдыршылдықты сындыратындар жағы. Сөйтеді де айтады, дейді. Алла тағала бұны қалау сипатымен жаратқан. Яғни ол қалағандықтан да сыртқа шықты. Мысалға бір етікші дейді. Етікті тіге алады. Оның миында етікті тігу өнері бар дейді. Енді ол бірақ қаласа етікті тігіп шығарады, қаламаса етік оның миында идея ретінде ары қарап кете береді. Сондықтан бірінші қалауымен шығу керек дейді. Яғни Алла тағала қалауымен жаратты ма, онда адамның құлдың да өзінің қалау еркі бар, таңдау еркі бар. Әрбір нәрсені осында өзінің қалауымен, таңдауымен жасайды. Екінші, бұлардың ұстаған жері, мына Самарқандағылардың, ғұламалардың, біздің аталарымыздың бізді құтқарған жері немен шығарады? Мына құн төлеумен шығарады. Яғни бізде мынау ата бабамызға келе жатқан нәрсе, бұрын біреуді өлтіріп қоятын болса, құн сұрайды ғой. Құн сұрайды, иә. Ердің құны 100 түйе, ар 1000 түйе деген сияқты сондай бірдеңелерді соны айтады. Яғни егер бұл өлім Алланың қалауымен болатын болса, онда не үшін мен құн төлеуім керек? Бұны Алла тағала әуелде маңдайына жазып қойған бұл өлімді. Мен құн төлемеймін. Көрдің, құн төлейсің деген сөз, сен істеген ісіңе жауап бересің. Құдай жауап бермей, сен жауап бересің дегені ғой енді анаған. Сүйеттағыны осыны бір нәрсе болса, міндет түрде мезгілсіз жеткен қазаның себепкерлерінің бәрін жауапқа тартады. Сосын оның наменді ұстайды. Егер барлық қылмыстың бәрі Құдайдың қалауымен болып ататын болса, онда вообще сот, шариғат, қазы дегенді не керегі бар? Жоқ, керек жоқ дейсің оны. Қылмыс жасайсың. Одан кейін Құдайдың қалауы дейсің, бұл бітті шаруасы. Көрдің? Енді осы кезде жаңа екі жақ айтысып тартысатын кезінде мынау тағдыршылдықты насихаттайтын жағы бұлар ашқарилық көзқарас дейді. Мына бізді жоқ, адам өз ісіне өз жауап береді. Өзінің ісіне өзі мойнына алсын дейтіндерге Матурidi жауап береді. Солай екеуі бір түркі нәсілінен шыққан ғалым мен араб нәсілінен шыққан ғалым екеуі екі жақ ана жерде осы мәселеде тартысып жатыр ғой. Сарт. Сондықтан енді бізге де бұны фатализмді алып келіп таққан кезде, міне енді осының бәрін жүргізіп отырады. Енді бұның істеген кезінде, бұл фатализмді ұрған кезінде, ол манипуляция қалай жасалады? Адамда ерік қалауы жоқ деген нәрсені насихаттаумен кетеді. Адамда енді оны қалай сындырып тастайды? Біздің тарап, яғни біздікілер жағы деп айта берейік, Матурidi жағы. Олар айтады, өзің ойлап қараш дейді да, ана жерде рухтардың бәрін жаратқаннан кейін Алла тағала олардан сұрады дейді да, сендерді жаратқан Раббыларың, Аллаларың мен емеспін ба деді. Сол кезде рухтар қалу бәле деп айтып жатыр дейді да, иә деп дейді. Егер адамның қалау, таңдау, иә немесе жоқ деп айтуға еркі болмайтын болса, Алла тағала не үшін сұрап жатыр олардан дейді. Бұл Құдайға тіл тигізу уже. Яғни Құдай миға сыймайтын әрекет істеп тұрған бір кемшілігі бар Құдай болып қалады ана жерде. Апасын нәрсе анау. Енді осыны алады да ғұламалар бұны қиссаға айландырып жібереді. Яғни қисса осы бір оқиғаны алып қиссаға қалай айландырады? Жаңадай рухтардың бәрін тұрғызып қойды дағыны, сендерді жаратқан Аллалар Раббылар менмін ғой деп еді. Я деп бәрі шулады дейді отырған. Сосын енді ана жерді көріп келіңдер, болашақ мекендерін деп та Құдай құдіретіменен жердегі тіршілікті көрсетті дейді ғой. Соны бір кезде қайтып айланып келсе дейді, жағы кеткен рухтың дейді жартысынан көбі жоқ дейді. Сосын Тәңір тағала сұрады дейді, әй, жаңағы кеткендерін қайда шуырып кеткендері? Содан келген оралғандар айтты дейді, я Раббым, олар жердегі ана қызыққа неше түрлі байлық, мансап, неше түрлі жандай жылы жұмсақ дүние, астың асылы бар ма, тонның қамқасы бар ма, соның бәрін көрді, бастары айланып, дүниеге жүректері байланып жын болып қалып қойды дейді. Жарайды, мына дүниеге байланған адамдардың материалистері сол кезде солай байланған екенін деп сол жақтан қиссаны айтып жатыр енді. Екіншісін тұрды да енді барып жәннатты көріп келіңдер деді, жұмаққа кіргізіп жіберіп еді дейді, ол жерде 80% жоқ болып кетті дейді, 90%. Сосын үркердей мынандай селдіреп азғантай ғана келді дейді. Сосын қалғандарын қайда деп еді, олар жұмаққа кірді дағы сол жерде неше түрлі жағы каусар бар, хорлар бар, соны қызықтап, соның кайфымен қалып қойды дейді. Жақсы, мақұл. Енді сендер не үшін келдіңдер бұл жерге?
енді сендер де қалмадыңдар ма сол жерде деп еді. Бізге сенің дидарың керек, біз сенің дидарыңды көреміз деп келіп тұрмыз деп айтты дейді. Бұл енді Құранда келген нәрсе ғой, жаңағы «Васбир нафсака ма'аллазина яд'уна раббахум бил'адати вал аши юридуна вajhahu» дейді. Яғни сен таңда кешке Алланың есімдерін зікір етіп, Құдайдың дидарын көремін дейтін адамдардың тобына қосыл да, өзіңнің нәпсіңе тоқтау сал. «Вала тути' ман агфална қалбаху ан зикрина ваттаба хава ва кана амру фурута». Яғни сен ана жүректері Алланы зікір етуден тоқтаған адамдардың ана тірлігіне араласпай-ақ, олардың істеген ісінің бәрі далаға кетеді. Сен дидар талап бол деп. Сол аналар келген кезінде сол Құдайдың дидарын көреміз деген дидар талап ерлер ғана кейін сол осы дүниенің бетіне келген кезде жағы үлкен ерліктер жасайтын қайраткер азамат тұлғалардың бәрі батырлар солардан шықты деп айтады. Өткенде мен есіңде болса ана сұрақ жауапта соның ішінде бар, жаңа басыңда не бар, Тәждәулет, көзіңде не бар, Нұрмұхаммед. Соның ішінде бар, кеудеңде не бар, жан аманат, тілегіңде не бар деген кезде дидар талап деп айтады. Сол дидар талаптар сөйлейді. Енді осы жерде осыны қиссаға не үшін айналдырып отыр? Адамның ерік қалауы бар, Құдайдың дидарына ұмтыласың ба? Жоқ әлде жәннатқа кетіп сол жерде хор қыздарын қызықтап жүресің ба? Жоқ әлде дүниеге байланып осы жерде 5 күн ақымақ болып жүресің ба? Соның бәрін Құдай сенің өзің таңдауыңа, еркіңе қойып қойды ғой деп үйретіп жатыр. Осы қиссаны бұрын қазақтарға не үшін үйретіп жатыр? Сенің ерік қалауың бар. Таңдауды дұрыс жаса. Сен Құдайдың дидарын қала. Сен сол ең үлкен, оны логотерапияда да бар оны. Ultimate meaning дейді оны. Ultimate meaning деген ең ұлы мән дейді. Оны суфилер алады, ол ең ұлы мән, ол Алланың дидары деп айтады бұлар сосын. Сол бізде жағы ер дегеннің шығатын себебі, жағы көрем десең жарыңды, мас бол жүрек тазала, өртеп жер барыңды, қарсы ұмтыл қазаға, жасырып тұр жар өзін, бас көзіңнен қарама, жүрегіңнің аш көзін, жардың сырын арала, деп шәкәрімдердің жырлайтын себебі сол ғой, дидар талаптардың. Сосын ана кімде де бар осы, Маңғыстаудың жырауларында да бар. Дидар талапты сен талап қыл дейтін. Көрерсің хақтың дидарын, кір жұқпаса, діліңе адал болсаң, дініңе жұмыртқадай аршылған, әлеуметке ұнайсың, пікір етіп барласаң, жаббар хаққа ұнайсың, зікір айтып зарласаң, бұдан өткен амал жоқ, шартарапты шарласаң, Мединада Мұхаммед, Түркістанда Қожа Ахмет, Маңғыстауда Түрбекет, солардан сұра нанбасаң деп осы жерде айтады. Көрдің, осының бәрі сол дидар талап не үшін айтып жатыр? Еркіңді дұрыс пайдалансай, ана ең ұлы мәнге қарай кетсей деп айтып жатыр. Енді бұны сосын тағы тұрады тағыны тағы бір аят алып келеді. Өлгеннен кейін сайтан адамнан бөлінеді тағыны айтады дейді ғой жаңағыдай. Мен сені былай азғырып шақырғаным болмаса, мен сегіз саған ешнәрсе бұйырған жоқ, негізі менің әмірім жүрмейді. Мен адамнан безармын, мына былықшылықтың бәрін, оңбаған зорлық-зомлықтың бәрін жасап алып, еще маған жатпақшы, түрін құрсын дейді, қашып кетеді дейді ғой. Сол менен көреді деп. Менен көреді деп айтатыны. Сонымен де ұстап алып келеді. Көрдің, енді осыны енді осы нәрселер бұл енді дін философиясында болып жатыр ғой суфилердің арасында. Енді бұны мына академиялық алаңға айналдырған кезде, мына психология ғылымына, психоаналитикаға өткен кезінде осы терминдердің аты ауысады енді. Яғни адамда болмыста, human being'да еркіндік бар ма, жоқ па дегенде енді франклдар таласады. Бұлар мына кімдермен төбелеседі енді, фрейдтермен. Бұлар дінмен шаруасы жоқ. Мына жағында жаңағы детерминизм, пандетерминизм дейді. Енді детерминизм деген не деген кезде, ол алдыңғы оқиғаның кейінгі оқиғаны анықтауына бір себеп. Яғни ДНК-ны айтады, тұқым қуалау, үйдегі тәрбие, өскен орта, сенің жаңағыдай қазақ болып туылуың, сенің қазақ болып осы жерде кедейшілікте өмір сүретініңді алдын ала анықтайды деген сияқты нәрселерді детерминизм деп айтады осы жерде. Ал пандетерминизм дейді. Пан деген от и до деген ғой, басынан аяғына дейін белгілеп тастаған деген сөз. Ол көбінен діншілдерде болады. Діншілдер тұрады да айтады, короче, дүниеде не оқиға болып жатыр, мына менің былықтырған, менің мына істеген ісімнің бәріне мен айыптай көрмеңдер. Бұны әу баста Құдай осылай болады деп сценарий жазып қойған, сол сценариймен келе жатырмыз дейді. Бірақ бұның өте әлсіз жері бар. Енді діншілдерді осы жерден ұстауға болады. Яғни ол бәрі тағдырдың қалауымен келе жатыр дейтін болса, Құдайдың қалауымен болады дейтін болса, онда өлгеннен кейін Алла Тағала адамнан не үшін сұрақ жауап алады дейді. Не үшін сен допросқа тартады періштелер? Сен айтасың, менде ерік жоқ,
Құдай маған бір сценарийді пешенеме жазды. Мен сол рөлді еркімнен тыс Құдайдың қалауымен ойнап келдім. Зұлым бол деді, зұлым болдым. Жақсы кейіпкер бол деді, жақсы кейіпкер болдым. Қу алаяқ бол деді, алаяқ болдым. Парақор, коррупционер қазақ чиновник бол деді, мен сол чиновник қазақ парақор ұятсыз нелердің рөлін ойнап келдім мысалға. Мен не дейсің енді дейді. Көрдің? Онда сұрақ жауап алудың вообще мәні жоқ ол жерде. Енді осыны шәкәрім қалай сындырып тастайды? Бізден Құдай бағымызға шәкәрім атамыз беріп, Құдай сақтап қалды ғой. Қара міне. Тумақ, өлмек тағдырдың шын қазасы. Ортасы өмір жоқтық қой екі басы. Сағымда екі жоқтың арасында тіршілік деп аталар біраз жасы дейді. Яғни, бұл матрудилерден келе жатқан мектеп екенін осыдан білесің дейді. Осыны маған бір Анкарада оқыған бір кәләмші балдар айтып жатыр, осының бәрін солардан үйрендім мен кәдімгі. Мына тағдырды қалай шештіңдер деп. Жаңа мен алдыңғы айтқан әңгіменің бәрін сол Анкарада оқыған илахиятшылар айтып жатыр енді. Енді айтады солар. Мынаны қара дейді. Мына өлім дейміз ғой, өлім. Осы өлімнен бұрын тағдыр деп нені айтады деген кезде логотерапия былай жауап береді. Мына логотерапиямен кірейін, адамның ерік қалауы араласпайтын аймақты ғана тағдыр деп аламыз дейді. Оған еріксіз туу, еріксіз өлу жатады. Сосын ата-анаң тағдыр. Сен ерік қалауың араласпайтын зона. Сен мысалы әкең, шешең таңдаған жоқсың. Әкең, шешең тағдырың. Ал әйелің ол таңдауың. Сен алдыңда звезда болып жүрген кезіңде 1000 қыз болды ғой, бағлан мені алшы деген. Сен біреуін таңдадың ғой. Ал әке шешең таңдауға шанс берген жоқ қой Құдай саған. Сондықтан мүмкін емес. Мүмкін емес. Яғни менің қалауым, таңдауым қай жерге араласа алмайды, онда ол тағдыр болады. Все болды. Егер бір шынымен де бір мысалы мен еркімнен тыс бір ДНК-мда бір ауру пайда болатын болса, мысалы клеткалар өледі, бірдеңе шірдеңе болатын. Онда мен айтамын, бұл тағдыр уже. Осы тағдырдың ішінде айналуым керек болады. Ол кезде бір позицияға бекінуім керек болады. Енді осыны айтады. Яғни өлім деп еріксіз туу, сосын биологиялық өліммен әбден қартайып бар, болып жүруге шаман келмей физически тозып өлсең, ол тағдыр дейді. Ал ортадан егер оқыс бір оқиға болып біреу сені қағатын болса, ататын болса, зиянкестік қылатын болса, оны мезгілсіз жеткен қазаға жауапқа тартылады біреу. Оны істейді. Мысалға, кеше ана Өзбекстанда дамбыны жарып кетті. Көрдің ба ана жағы фаталистердің бәрі мынандай, жағы мына тағдыршылдықпен ауырған адамдардың бәрі діншілдер барды. Ол Құдай білсін, Өзбекстан жағында да сондай фаталистерді, чиновниктер жағынан, коммунист чиновниктердің жеп қойған ақшасы ғой, скорее всего енді. Дамбыға бөлінген ақшаны олар ұрлады, скорее всего. Сөйтті дағына арзан материалдардан бір бәле далбастан соқты. Адамның кінәсі ғой енді, Құдайдың не қатысы бар ол? Құдай соғып отқан жоқ қой дамбыны. Қосылам, Енді қызықты қара. Енді сол Өзбекстан жағы чиновниктер өзінің діни уағызшыларын сатып алады да халыққа уағыз айтқызады. Бұл Құдайдың қалауы, бұл әуелден тағдырға жазылған, бұл су астында қалып кету сынағы сендердің пешенелеріңе жазылған нәрсе дейді дағын аналарды сатырлатып ұрады. Көрдің? Енді оған кәдімгідей мына ар ұятының алдында кәдімгідей Құдайдан шынымен қорқатын бір нағыз ибан дарыған мұсылмандар ғана қарсы тұр. Сен далбасалама, не оттап отырсың? Ана дамбыға бөлінген ақшаның бәрі қайда кетті? Сендер қаншама келісім шартты бұздыңдар. Хелсинкиде де жайына қалды, Қазақстан жағымен де сендер санасқан жоқсыңдар. Өзбектердің түкке тұрмайтын чиновниктердің амбициясымен барып соққан заттарың ғана сендердің. Өзбектер қылып қалды, қазақтар қылып қалды деп. Көрдің? Енді мына жақтан біздің жағы психологический рабствоға түсіп қалған сауатсыз журналистер барып, жынды кеше позор болып отырғандар. Сол жерге барып, бұл Құдайдың қалауы, Алланы ескертуі деп, жерде діннің де абыройын жермен жексен қылып жіберді. Құранға да тіл тиді, Алла тағаланы да боқтап тастады. Атеистер мысалға оларды жіңішке жерінен ұстады. Оңдырмай тепкілеп иттерілерін басына қаптап жіберді. Көрдің мұны? Фатализм деген тағдырға сену деген. Еш қашан адамға, мұсылмандарға ол жақсылық алып келмейді. Оның рақатын тек қана басшылар ғана көреді. Болды, бітті.
Көрдіңіз бе? Диктаторлар секілді ма? Иә, диктаторлар секілді. Енді мынау Франкл осыны айтады, енді адамның ерік қалауын шектейтін кезінде мына пандетерминизмді адамдарға таңардан алдын, адамдардың ерік қалауы жоқ, сенің таңдау еркің жоқ деген идеяны жан-жақтан ұрады. Енді онымен көбіне мына сен мына Россияның режиссері түсірді осыдан бір 6 ма 7 ма жыл бұрын Левиафан деген киноны көрдің бе? Жоқ, көрмедім. Онда пол жизни потерял. Көруің керексің. Сол Левиафан дегенде орыстың бір ана режиссердің атын ұмытып тұрмын. Өте атақты қазір осындай неғып жүрген, жүрегі сондай иманға тола, сондай адамгершілігі бар, аты тілінің ұшында тұр. Сол түсірді Левиафан дегенде. Соның ішінде көрсетеді осы пандетерминизмді, қалай ана чиновниктер адамдарға таңатынын. Яғни оны логотерапияда фарисейство деп атайды. Фарисей деген кім? Фарисей деген Құдайдан безген бір имансыз адам. Ол өзінің арсыздығын, өзінің арамдығын жасыру үшін міндетті түрде мынандай діни мантиялар киіп алады. Діни уағызшылардың. Режиссердің фамилиясы Звягинцев. Звягинцев. Соның Левиафан деген киносы бар. Сол киноны көрсең түсінесің. Ана қаланың әкімі, ана қаладағы орыстарды ақымақ қылу үшін шіркеудегі поппен бірігіп алады. Екеуі бірлесіп жұмыс істейді. Сөйтіп аналарды тәпит етеді кәдімгідей. Соны соттап жібереді біреуін, вообще жерінен бездіріп алып, кейін попқа шіркеу соғып береді ең соңында. Сонда соны Франклдың қойған аты. Бұлар фарисейлер деп айтады. Ол не фарисей деген кезде? Фарисей деген сөз арам ниетті бір адам өзінің арамдығын, ниетін жасыру үшін үстіне сонда діни мантияларды киіп алады дағыны, діннің атынан сөйлейді. Екіншіден ол міндетті түрде властьпен ауыз жаласып кетеді. Оны не үшін ол фарисействоны алды деген кезде, мына кім бар емес пе? Понтий Пилат, Ғайса пайғамбарды соттайтын. Сол Ғайсаны соттайтын кезінде Понтий Пилат айтқан ғой, мына Ғайсаларды мен тергедім, тексердім, бұл бір қылмыскер емес, өзі бір жүрген бір қаңғыбас, әңгімесі жақсы, адамгершілігі жақсы. Мен түсінбедім, бұл не үшін алып келдің маған, не істеймін мен деп. Сонда жаңағы яһудилердің әбден коррупцияға батып біткен діни басшылары, дінді бітірген ғой шаруасын, енді дымын қоймаған ғой. Жаңағыдай храмдар соғып, елдің бәрі садақалай отыра беретін болған ана жерден, кайф өмір сүріп. Енді Ғайса пайғамбар келіп ананы сындырайын деп тұр ғой, қиратайын деп тұр ғой. Енді олар Понтий Пилатқа алынып жатыр. Мынаны өлтіре салшы, бізге керек жоқ, үстіне жала жауып жатыр, бұл осыны мемлекетті төңкеріс жасайды, царство небесное, анау деп жатыр деп. Сондықтан оны Ғайса пайғамбарды аналарға ұстап бергеннен кейін соны термин ретінде бекітіп жібереді ана жерге. Фарисейство деген, яғни жүрегі таза емес, жүрегіндегі ниеті теріс адамның діннің атынан сөйлеп, мынандай діни уағызшылардың немен жаңағыдай басшылармен бірігіп кету, билікпен ауыз жаласып кету. Соны айтады. Негізі кәдімгі бұрынғы алдыңғыларды қарайтын болсаң, ол жерде өткенде айттым, ол жерде моральный карьера ғана жасайсың. Сен кәдімгі өзің адамгершілігімен, ақыл парасатыңмен ғана, ар ұятыңмен ғана елдің арасында абырой жинайсың, болды бітті. Сен сөзін сол үшін ғана тыңдайды. Көрдің, осында бүкіл оқиға адамдардың ерік бар ма, жоқ па, осымен болып жатыр ғой ана жерде. Енді осыны Франкл тұрады да айтады. Көрдің ба дейді, адамдарды мына ерік қалауынан айырған кезінде көбіне мына тирандар не істейді? Бір жағынан жаңағы радио телевидение пайдаланады, екінші бір жағынан діншілдетіп жібереді. Екеуі екі жақтан келіп ұрған кезінде ана ортада халық қысылып қалады ғой, жаңағы ерік қалауы жоқ сияқты болып. Көрдің? Енді оны жаңағыдай ғұламалар, матурди сияқтылар, солар шешіп отырады ананы. Сен денден салма, ана адам еркін шектемесеңдерші, өлуге айналды ғой деп. Шәкәрімнің де айтып отырған себебі сол. Яғни тумақ өлмек тағдырдың шын қазасы. Яғни туу мен өлу Құдайдан келген қаза. Болды, оған ешкім әңгіме айта алмайды. Ол үшін сен қартайып өлген адам үшін ешкім соттай алмайсың деп отқан ғой. Ортасы өмір жоқтық қой, екі басы. Ортасында өмір тұр, екі басы жоқ, белгісіз. Ортасындағы өмірде ерік қалауы бар. Бұл жерде нені қалайсың, нені таңдайсың, не нәрсеге ниет етесің, өміріңді жаңағыдай надандықпен өткізесің ба, ақымақтықпен өткізесің ба, батырлықпен өткізесің ба, бәрі өзің білесің. Яғни тіршілік тақтасында
туу мен өлүүнүн ортасында позиция таңдауға саған ерік береді. Ал бір позицияға бекін енді деп. Қай позицияға бекін? Таңдау бар. Таңдау бар енді осы жерде. Соны айтады. Бірақ бұл таңдау мәңгілікке емес. Ертең өлгеннен кейін ерік қалауларының бәрін сыпырам дейді. Соны мына Шәкәрімнің де жазатын себебі сол. Адамның шын көркі басындағы еркі деп айтады. Яғни адамды адам қылып тұрған, адамды көрікті қылып тұрған, адамды өте сұлу қылып тұрған, адамды бүкіл мақұлықтан артық қылып тұрған преимуществосы не? Басындағы алтын тәжі деген кезінде адамның еркіндігі деп айтады. Адам еркін, шынымен де еркін. Осыны Франкл да айтады. Ана адамның еркіндігін қарасай дейді. Құдай мына өмірде адамға еркіндікті сондай көп берген дейді. Даже ол субъект өзін жаратқан Құдайды боқтап, боралап, Құдайдың жаңағыдай жер жебіріне жетіп қарғап сілеп жатса да, Құдай соны толерантты түрде шыдап отыра береді дейді. Жарайды. Енді мен саған ерік бердім. Мені боқтайсың ба, жоқ мені мақтайсың ба, білгеніңізде. Бірақ өлгеннен кейін сөйлесеміз. Болды, бітті осы жерде. Көрдің? Сондықтан да мына кімдердің, Франклдардың уже детерминизм, пандетерминизм, адамның еркіншектейтін екеуі. Жағы ана детерминистер жағы, Фрейд жағынан келетіндер. Пандетерминистер діншілдер жағынан келетіндер. Осының екеуімен де шайқасаттағына адамның басындағы көркі, тәжі, ерікті сақтап қалу үшін осылар соғысады. Оларды индетерминистер деп атайды. Қоғамда индетерминистер, яғни адамның қалау, ерік қалау, таңдау бар дегенді насихаттап отыратын адамдардың саны көбеймесе, мына қоғамда адамдар болмыс ретінде көрінбейді, болды бітті. Бәрі сондай психологический рабствоға жегіліп кете береді, зомби бола береді. Сондықтан кез келген сен бір дінді қабылдайтын кезде, қандай да бір дінді, менің дінім осы болады, осының жолында жүрем деген кезде, саған дін үйретіп отырған адам сені өзіне байламау керек. Саған еркіндік сыйлау керек. Ол өзіне байлап. Соны Мауляна Румидің де айтатын себебі сол. Нағыз шейх, нағыз суфи дейді. Шәкірттерінің өзінен жасап алған жаңағыдай пұтты қиратумен айналысады дейді. Яғни шәкірттерінің өзіне байланып қалуына мүмкіндік бермейді деген сөз. Өзіңнің еркіңмен кет, өзіңнің жолыңды тап, өзіңнің тағдырыңды жаса деп ары қарай итеріп отырады. Бұны Мартин Хайдеггер де жазады. Мартин Хайдеггер айтады, осы ұстаздардың ең үлкен бір проблемасы бар деген. Осы әсіресе рухани ұстаздардың. Қандай деген кезде алдында отырған шәкірттің болмысын жұтып қояды деп айтқан. Жоқ қылып жібереді. Ана шәкірт ұстазына датау табынып жоқ қылып кетеді. Соны айтады, настоящий ұстаз дейді, нағыз ұстаз өзіне ілескен адамды жұтып алмайды дейді. Керісінше оның болмысын ашуға, оны тұлға қылып шығаруға, оның өзінің ерік қалауын, оның потенциалын жаруға тырысады әр жерде. Маған жолама, маған жұтылма, маған еліктеме, өзіңді тап, өзің кет деп ары итеріп отырады анаған. Сосын барып ананың жүрек көзі ашылып, оның өзінің бір тұлғаға шыққан кезде барып кетеді. Осыны маған дін философиясында Рамазан Ертүрк деген профессор айтып жатыр. Мынаны қарашы дейді да, адамның пайғамбарды айтады. Вот мен настоящий мастер ғой дейді да, нағыз рухани ұстаз деп пайғамбарды айтты. Өзінен кейінгі 4 халифті қарашы дейді да. Әбубәкір, Омар, Оспан, Әли дейді да. Төрт түрлі ғой дейді да, темпераменттері дейді. Қарашы ана Әбубәкір деген қандай шын сөйлейтін, жаңағыдай шындықтың фанаты дейді да, сондай салмақты. Омарды қара дейді да, не деген қызуғанды анау дейді да, жаман трезвый ғой дейді. Енді Османды қара дейді, қандай жұмсақ адам анау дейді. Енді Әлиді қара дейді да, қандай ержүрек батыр анау дейді. Сонда дейді, пайғамбар нағып жұтып қоймайды соны дейді да. Маған ұқсаңдар, сендер менің мінез құлқымды копировать етіңдер деп дейді. Әркім өзінің темпераментінде Құдай қандай мінез құлық темп берді, сол темптерін сақтайды дағы, характерлерін. И сол характерлеріменен Құдайдың жаңағыдай әділдігін, ақиқатын сол характерлермен таратады. Көрдіңіз? Соны маған айтып жатыр сабақта, ана үлгі алса ана пайғамбардан. Сен де дейді маған айтады, біреулерге саған қызығы берсе дейді, өзіңе табындырушы болма, өзіңе ілестіруші болма, сені копировать етуге мүмкіндік берме дейді. Ол адамның өзінің әу баста Құдай маңдайына жазған мінезі бар, әу баста Құдай оған жазған бір жағдай потенциалдар бар. Сол өзінің осы әлемдегі мозаика сияқты орнын тауып кетуіне мүмкіндік берді. Болды бітті. Сондықтан да осы нәрселерді оқығандықтан да мынандай бір жамағат жинауға, адам жинауға, бір
шәкірт тәрбиелеумен біздің басымыздың қатпайтын себебі сол. Кітабымызды жазамыз дағыны халыққа ұсынамыз да кете береміз, болды. Біз шейх емеспіз, біз тарихаттың жетекшісі емеспіз, біз діни уағызшы емеспіз, біз дін насихаттамаймыз. Біз құндылық береміз мынандай. Оны кез келген тарихаттағы, кез келген мазхабтағы адамдар, оның даже христиан болса да оны алып пайдаланып баласына қолдана береді. Мына ішінде жақсы әңгімелер бар екен деп. Объективті құндылық деген сол. Яғни бәріне ортақ, барлық адам баласы оның рахатын көрсін деген позицияда тұрасың. Міне, шындаға дәфләр. Так что жаңағы шәкәрімнің тумақ, өлмек, тағдырдың шын қазасы, ортасы өмір, жоқтық қой екі басы. Сағымдай екі жоқтың арасында тіршілік деп аталар біраз жасы деп өткен сол. Тіршілік деп аталатын жерде ғана тұрмыз, ерік қалауымызбен. Осы жерді пайдалансаң, пайдаландың, бұл жерді пайдалана алмай қалдың ба, бітті, болды, кеттің уже. Ұштың ана жерде. Енді оны бір шетінен мына экзистенциальный психология деген сабақ бар бізде. Сол жерде осыны тағы да талдайды. Не үшін адамдар өзінің осы еркінен қашады дейді. Не үшін өзінің еркін пайдаланбайды дейді. Жынды ма ол дейді, Құдайдың беріп тұрған шансы ғой бұл саған дейді. Соны кәдімгідей «Бегство от свободы» деген кәдімгі кітаптар бар, Фромдардың, сосын Кierkegaard осыны ең бірінші жазған, Данияның адамы. Мына адамдардың жаңағыдай бір діни жамағатқа кіріп кетіп, өзі ақиқат емес екенін біліп тұрса да, оның өтірік екенін біліп тұрса да, барып жаңағыдай конформизмге, тобырға барып жұтыла беретін себебі не деген кезде, адамның еркі адамға үрей туғызады шынымен де. Себебі еркіндік не үшін берілген деген сұрақ тұр ананың ар жағында философияда. Яғни еркіндік саған берілген бірақ нәрсеге ар алдында, Алла алдында жауапкершілік арқалау үшін деген. Енді ол жауап, мына Франкл өлтіріп жазады осыны. Ана жауапкершілік деген тақырыпқа адамдардың қорқатын себебі сол дейді. Ана адам өзінің қандай жауапкершілік арқалауым керек мен бұл өмірде деп жауапкершіліктің түбіне үңілген кезде до того анау түбі жоқ, бездна дейді, терең, ана тұңғиық шошып кетеді дейді. Сөйтеді да, қой, мен бұл жауапкершілікті алмаймын дейді да. Енді алмайын десе ерікті ғой енді. Біліп тұр ғой енді өзінің еркі бар екен. Сөйтеді дағы еркің жоқ, бәрі маңдайыңа жазылған, тағдыр деп айтатын діни жамағатты іздейді анау. Сөйтеді барады да бұрқ етіп біреуіне кіре салады. Кірген кезде оған айтады. Іздегенге сұраған шығады ғой алдынан. Сен оған өзі қорқып, жауапкершіліктен қорқып қашып келе жатқан қоян жүрек адамға, ол далбаса ол, Құдайдың қалауы бәрі, ол бәрі анықталып қойған әуелде десең, анау невроздан айығып, рахаттанып, сол жерде кайф алады ана жерден. Бірақ оның түбі жоқтыққа жұтылумен аяқталады. Яғни болмыс жоқ, non-existence, nothingness, жоқ, ничто, бітті қойсын ана жерден. Сондықтан шанс бермейді. Ана екінші дүниежүзілік соғыстың кезінде Гитлердің жақтаушылар не үшін көбейіп кетті деп осының ішінде талдайды жаңағы Кierkegaard'ың әдісімен. Сонда айтады, ана немістер Гитлердің соңынан ере берген ана көз ашық мақұл адамдар енді манипуляцияға түсті. Бардан ойбай жаңағы ари ұлты бәлем бәшін ең таза халық бір бәлеше бәле манипуляцияға түсті. Көз ашықтар неге түсті дейді. Көз ашықтар да ілесіп кетті ғой дейді. Сол кезде соны талдаған кезінде оларды ана талпаға кіргізіп жіберетін нәрсе адамның ішіндегі еркіндік туғызып тұрған үрей дейді. Яғни еркіндік саған, еркіндігіңді пайдалан, ар алдында жауапкершілік арқала, Құдайдың алдында жауапкершілік арқала, іштен келіліп батыр, еркіндігіңді пайдалан. Не істейді ол? Құтылу керек. Сол барады ана фашистердің несіне кіріп кетеді, болды, Құдай берді. Аналар командалық жүреді, жат десе жатасың, тұр десе тұрасың. Болды, еркін жоқ мен мына партия басқарады десең болды. Көрдің? Бұл так что Бағлан әке, бұл өте терең, өте щепетильный, өте бір шеттен опасный деп айтуға болады. Өйткені сен адамдардың еркі бар екенін айта беретін болсаң, кәдімгі неше түрлі қысымға түсуің демде. Себебі халықты үнемі осындай спящий режимде ұстап отыру тиімді ғой. Түсінесіз? Сондықтан мынау біздегілердің де кейде андай келсін келмесін уағызға барып, бүйтіп ана көңілсіз айтылатын уағыздарды, ана тағдыр туралы айтатын уағыздарды тыңдап отыра беретін себебі сол. Себебі ана жерде фатализм уағыздап отыр. Егер оның орнына еркіндік насихатталатын болса, бітті шаруаны. Сондықтан еркіндік не үшін берілген деген кезде жауапкершілік арқалау үшін дегенде Франкл қатты бұған акцент берген.
ол Америкаға барған ғой, ана хиппилермен соқсам деп, ана сексуальный Франкл ма? иә, шақырып 4-5 жыл соқты жүрді ғой бұл. Сол кезде американдықтар мақтанған ғой бұған, біз адамға еркіндік бердік, Американың халқы азат, Американың халқы еркін, олардың еркін ешкім шектемейді деп. Соны Франкл қарап тұрғанда айтқан, мына сендердің ақш-тың қоғамының бір ауруы бар, бір кемдігі бар, мына сендер мақтана бермеңдер деген ғой. Ты че, адамға мұндай еркіндік берген бірде-бір мемлекет жоқ, біз осыны ең бірінші істеген дегенде, мына жауапкершілік арқаламайтын еркіндік сендерді жарға апарып соғады деп айтқан. И расымен де солай болды. Аналарға еркіндік бере бер, аналар деген білгенін былықтырып ән жерден. Болмыс тағы да жоқ болып кетті. Оның еркіндігін басқа жаққа кетіп қалды. Соны Франкл сол кезде 74-ші жылы айтқан. Сендер анау Манхэттенде жағаның, теңіздің жағасына статуя свободы, азаттық ескерткіш тұр ғой, монументі. Иә. Айтқан, соның мына адамның болмысындағы балансты сақтағыларың келсе, теңіздің арғы бетіне барыңдар да жауапкершілік монументін соғыңдар деп айтқан. Соны қазір Конгресс ақша бөліп, соның макетін жасап, конкурс жариялап жатқан тұғын былтырлары. Франклдың идеясы бойынша енді Американың халқына еркіндік сендерге жауапкершілік арқалау үшін берілген деген идеяны сіңіру үшін, яғни Американың азаматтарына, сен еркінсің, бірақ сен жауапкершілігің де бар деген философияны аналардың санасына сіңіру үшін ана ескерткішті соғамыз деп, соны жарысып жатыр ана қазір нелер, сәулетшілер. Мынандай интернетке кіріп, статуя ответственности деп жазсаң сол жерден шығады. Сол Франклдың бір бітірген шаруасы сол. Сондықтан бұл бізде де Қазақстанда мына еркіндікті қорықпай арқалау деген, осыған психологически төтеп беру деген нәрсені сол насихаттамайынша бізде енді мынандай батыр адамдар тумайды. Қоғамда осындай жаңағыдай қашып, пісіп, конформист, жаңағыдай серая масса дейді ғой, жаңағыдай ешқандай ойсыз, тобыр жүре беретін, жамағатқа барып қосыла беретін адамдар көбейе береді. Кәдімгі. Сосын олар араларынан бір тұлға шығатын болса, бәрі жабылып тепкілеп, оны вообще ит терісін басына қаптап жібереді. Өйткені серая масса араларынан шам сияқты жанып шығатын ондай нелерді, тұлғаларды теппейді. Оны шыдай алмайды оған олар. Сондықтан біз осы жерде Қожа Ахмет Яссауи атамызға тағы да рахмет айтамыз. Не үшін? Себебі бұл бірінші рет осы жауапкершілік арқалау, еркіндік деген нәрселерді түркі халқының, қазақ халқының санасына сіңірген кезде ер деген сөзге соған мынандай антологиялық тұрғыдан мән, мазмұн жүктеген ең бірінші адам. Диуаны хикметінде нағыз ер Құдайдың дидарына жаңағыдай ғашық болады деген осылар. Олар софыларда бұрыннан бар ол нәрсе. Яғни анау Рабия Балқия бұл енді қолдан құрастырылған аңыз, шындығында жоқ, бірақ мәні жақсы. Яғни Рабия Балқия деген бір қызды құлдыққа сатады. Ол құлдықта жүрген кезінде өте сондай тақуа, өте сондай ақ жүрек, түнмен ұйықтамай Құдайға ғашық. Содан оның қожайын тұрады айтады, мен сен сияқты мынандай керемет әулие мұсылманды мен күн қылып ұстай алмаймын дейді, оған бостандық береді ғой. Содан Рабия Балқияның аты шығып кетеді, ол күйеуге тимейді. Соны жаңа Хасан Басри деген тағы бір ғұлама, ол софы деп айтады, сол алам деп келіпті мыш, енді аңыз бойынша. Соны келіп айтады ғой жаңағыдай, сізді үйленсем, сізді некелі екеуміз үй деп, некелесіп алсам сіз деп. Сонда Рабия Балқия айтты дейді, сіз нені талап қылған жансыз деп. Сонда анау тұрып айтты дейді, мен ақиретті, мен бұл дүниені керек қылмаймын, мен ақиретті талап қылып, сол ақиреттің қайғысында жүрген адаммын деп. Онда үйлене алмаймыз деп айтты дейді. Неге? Сен қыз текесің, мен еркекпін, еркекпен қыз теке қайтып үйленеді деп айтты дейді. Сосын, бұл не әңгіме? Сонда Рабия Балқия айтты дейді, қатын деп дүниеге құмар адамды айтады дейді. Қызыл жасылды. Осы дүниенің ішіндегі нығметтерді жақсы көретін адамды қатын деп айтады. Ол еркек болса да оған қатын деп айта береді. Ал жыныстық атауға қарамайды. Ал егер еркек болып тұрып, жұмаққа кіріп, хор қыздарын құшуды армандайтын болсаң, хор қыздарын сол жүрген бізде де шизофрениктер өлгеннен кейін жәннатта 400 хор береді екен, бір бәле деген. Соны армандайтындарды қыз теке дейді.
яғни хор қызын құшқысы келетін еркектерді жұмаққа кіріп, соны қыз-теке дейді. Ал Құдайдың дидарын көрсем деп армандайтын адамдарды ер дейді. Осыны Қожа Ахмет Яссауи бізге алып келіп салған. Сол ана бізде де жүр ғой, Маңғыстаудың жырларында өріп жүр, иманды нықтап бекітіп, хаққа көңіл байласақ, шайтанның қатты екпіні зікірмен жүрек шаймасақ, ердің ісі озалдан, жұмақтан жәннат мекен сайламақ деп. Сол ердің ісі озалдан деп, сол ер деген сөзі сондай нәрге қолданады жаңағыдай. Құдайдың дидары деген жерге. Оны шәкәрім бар ма? Біздің мына жаңағы Яссауидің школасы екен, шәкәрімнен де білесің. Ойламайды кіммін деп, бармамаған бірсін деп, ұстағаным недін деп, жүрегінің тоты бар, адамды жауға бермеуге, жетсе қолды сермеуге, қыз-текені емдеуге ақылдың қылған серті бар дейді. Яғни қыз-текені емдеуге деген сөз, ана молдалар отырып алады да Құдайдың дидары жайында айтпайды. Жәннатқа барсаң хор бер, жәннатқа барсаң хор қызы, жәннатқа барсаң хор қызы, 400 хор береді, бір еркекке 300-ден келеді. Егер бір бәле қылсаң ол 600-ге көбейеді деп айтатындардың бәрін шәкәрім тұрғанда, сендер аурусыңдар ғой деген ғой. Сендер қыз-текесіңдер ғой сендер. Сендерді емдеу керек. Ақылдың қылған серті бар деп атқаны, оны хадистен алып отыр. Яғни ақылды антологиялық әлемде жаратты дейді ғой, бірінші ақылдың сәулесін. Сосын бергел деп шақырады, келеді, отырын жерге дейді, ол отырады, зебүк дейді, зебүгеді. Сосын Алла тағала айтады ғой, мына құлымның жерде жүрген кезде мен дидарыма ғашық болып тура жол табып келуі сенің мойныңа жүктеймін, өлгеннен кейін ақыл есебін сен бересің деп. Сол кезде ақыл жаңағы серт береді, болды, құлыңды адастырмаймын, шатастырмаймын, шалыс бастырмаймын, сен дидарыңа тура алып келемін деп. Соны ана шәкәрім сол хадисті алып алып, кейінгі ұрпақ мына қазақ халқы адасып кетпесін, бағытынан шатасып қалып, бәрі қыз-теке болып кетпесін қазақтың жігіттері деп ананы айтып жатыр. Нағыз ер болсаң сен Құдайыңа жыласай деп. Соны Дивани хикметте ер деген толып тұр. Ал одан бұрын Яссауиден бұрын ер деп майданда ерлік көрсететін жекпе-жек шығатындарды айтқан ғой. Ал бейбіт заманда ер атанған келсе, онда сабырмен, төзіммен, мәрттікпен, мырзалықпен, адал достықпен, жаңағы өмірдің өкінбейтін бар айласы, олайла қиянатсыз ой тазасы, мейірім, ынсап, әділет, адал еңбек, таза жүрек, тату дос сол шарасы дейді да, осы стандарттарды қояды. Енді осы стандарттарға сәйкес болатын болсаң ғана бітті көтеріледі. Ал үйтпейтін болса, болды, бітті уже. Мына енді сапа түсе береді бізде. Пока осы большевиктердің қырғынның кезінде жойылып кеткен осы ер, Құдайдың дидарын талап ету, жаңағыдай мына дүниеге көзілмеу деген сияқты ұғымдарды, жүректің көзі, хикмет деген сияқты ұғымдарды қайтадан насихаттамайтын болса, онда жағдай қиын болады. Сондықтан мен өзім ойлаймын, біздің муфтият бар ғой. Сол муфтияттың қолында қазір тарихи миссия тұр. Қазір муфти кім екен білмеймін, атын ұмытып қалдым мен. Наурызбай қажы. Ау? Наурызбай қажы ғой. Онда сол Наурызбай қажыңыздың мойнында тарихи миссия тұр. Егер осы муфтияттың қолында күш бар, билік бар, рычаг бар, кітап бар, мамандар жетеді. Бұлар қазір осылардың қолында бұл нәрсе. Егер СССР-дің кезінде большевиктер жойып жүрген құндылықтардың бәрін осылар қайтып алып келіп реттеп бізге беретін болса, онда мы спасены. Онда шанс бар. Онда елдің ішінде еркектер туады қайтадан. Қайтадан Құдайдың дидары деген әңгіме басталады. Онда қайтадан сол жаңағы логотерапиядағы ultimate meaning дедім ғой, сверхсмысл, ең мән, соған ұмтылатын адамдар шығады қоғамнан. Олар көбейді ма? Болды, одан кейін Құдайың берді. Балаңа идеал табылады деген сөз. Қазір сен мен де балаңа идеал жоқ қой Қазақстанда. Анау пәленше сияқты адам болды айтайын десең, ден сау біреу жоқ. Бәрі саясатқа кіріп кеткен ана жерден. Бәрін артында тұртып қалсаң, біреудің лоббиі, біреудің жаңағы қолшоқпары, біреудің проектісі артында жаңағы түгенбайлар тұр. Немене бәле мынау? Сонда, мен Құдайдың дидары деп кетіп бара жатқан адаммын деп айтатын тұлға жоқ. Біз содан мына құрып жатқан бәрі осы бағана сен ең бірінші әңгімеңнен басталды ғой жаңағы. Адамдардың бәрі азып, тозып, мойнына жауапкершілік алудың орнына бәрін тағдырға жауып құтылып жатыр деген кезде содан шықтық біз осы. Мына әңгімеге осы жерден келіп тұр. Яғни адамның болмысында human being, бытие, человеческое бытие, сол
бытиенің бойында еркіндік бар ма жоқ па, оны қиссамен дәлелдедік, құранмен дәлелдедік. Оны Құдайдың өзі айтты дедік. Сендерді жаратқан мен ба деп сұрап жатыр. Сонда ана Ибн Араби де жазады осыны. Анан қара дейді да, неғып періштелерден сұрамайды дейді Алла тағала. Періштелердің бәрін тізіп қойып, сендер жаратқан раббыларың мен емес па деп нағып айтпайды дейді. Себебі дейді, періштелер несін сұрайды дейді, ерік жоғы бейшараларда. Жат дейді, жатады, тұрады, жүре береді. Көрдің? Соны осы мына бізде осындай нәрселерді, осы құндылықтарды Құран қиссаларына осындай бір хикметпен кіру, бір философиялық ойлармен кіру, антологиялық таныммен кіру деген жоқ қой, жоқ. Сондай мамандар жоқ, оқытпайды жерде. Егер олар көбейетін болса болды. Жаңа Франклдың да логотерапияда айта беретін себебі сол. Моральдық таным ескіріп болды, кетті. Тастай салыңдар оны. Енді онтологиялық танымның заманы келді. Онтологиялық танымға өтпейсіңдер ма? Сен ұлт ретінде, ел ретінде, халық ретінде, жұрт ретінде сен тірі қаламайсың. Моральмен сен бір-біріңді жүндей тұтып бітесің. Ол не моральдық таным деген? Морализм дейді оны, ригидный морализм. Ол нұқи беру біреуді. Дұрыс па, дұрыс емес па? Күнә ма, күнә емес па? Ширк па, ширк? Айта беріп, адамдардың рахаттанып өмір сүруіне мүмкіндік бермей қойды ғой моралистер. Сен антологиялық тұрғыдан тарқатшы. Не ол? Мәні не? Оның түпкі хикметі қандай? Әу баста тәңірлік әлемде бұлар жаратылған кезде қандай миссия арқалап жаратылды өзі бұлары? Сен соны айтшы маған, түсіндіріп берші. Сен Ибн Араби таратып берші маған, ақыры күшті біледі екенсің. Көрдің? Мысалға мен сабақта отырған кезде дін философиясында логотерапия туралы айтсам, ана ағайым күледі да менің. Неғып күліп жатсыз десем, ана Франклды әлде қандай құрсын ғой сен дейді. Иә десем, баламай дейді, сен ана Ибн Арабидің талдауларын көрші дейді. Логотерапияның атасы сол ғой дейді. Сен сол білмегеннен кейін мына қызықтап жүрген дейді. Енді түсінемін мен сендерден, коммунистерден қалғаннан кейін жаңағы орыс тілді қазақтар көп, орыстар бар, сосын сендерден дін философиясын қабылдамайды, сосын енді сен мына светский форматта жүрсің ғой дейді. Бірақ өзің үшін сен ол Ибн Арабиді оқыш, соның көкесін сол кезде көреді. Содан кейін мен расында бір-екі кітабын алып таныстым. Шынымен де сондай. Кәдімгі барлық осы болып отқан құбылыстарға бәрі мәндік тұрғыдан, онтологиялық тұрғыдан, әу баста тәңірлік әлемде бұл нәрсе, бұл ұғым, бұл барлық, бұл объект жаратылған кезде қандай мақсатта, қандай мұратта, қандай жоспарда бұл жаратылды. Соны адамдар ұмытып қала ма? Соның мәнін, миссиясын ұмытты ма? Болды, бітті, кетті. Ешқандай ориентир аламайсың. Тобырға барып жұтыласың, бір діни жамағатқа кіріп салпаңдап жүресің, өміріңді қор босқа өткізесің, болды, бітті. Қор болады. Бардым, келдім, тұрдың, жаттың, іштің, жедің. Иә, болды, бітті. Мына шыға алмайды. Соның бәрінің айтатын себебі сол. Бәрі Қазақстанға бұл бәрі келеді, жастар шығады бәрі ертең. Маған хабарласады, көресің ертең. Ана антологиялық деген не, мен соны оқиын деп едім деп. Осы 10 миллион қазақтың ішінен бір 5 адам шықсыншы, 5 адам. 5 адам осыны талдап берілетін адам шықса, бұлай жетеді, 10 миллион Қазақстанға бұлай жетеді. Батып қаласың кәдімгідей. Біреуін таба алмадым, мен мысалы оның маманы емеспін. Мен логотерапияны қартайғанда оқып жатқан адаммын. Мен күшім жетпейді, мен таныстырып үлгеріп жатырмын тек жастарға. Мынандай қызық бар, мынандай қызық бар, оқыңдар, үйреніңдер. Мынадан кетіп жатыр деп үлгере алмай жатырмын. Өйткені өмірім өтіп бара жатыр зырылдап, бала шағам өсіп бара жатыр. Көргенсіз? Шындаға. Так что күшті. Мен тағдырға жаба салу деп сұрақ қойдым да, сосын біраз дайындап отқан сұрақтарым барлығына жауап алып алдым мен. Иә, ондай болатынын мен әуелден сезіп отқам, себебі бұған қатысты адамдардың қоятын сұрақтарын мен уже маған миллион рет қойып тастаған. Оған мен миллион рет жауап бере беріп, сол айналып жүре берді ананың ішінде бүйтіп. Соны жауап берген кезінде мен жаңағы айттым ғой, Анкарадағы илахият факультетінде кәламды оқыған ғалымдармен қазақ балдар бәрі жолығып сөйлесіп, солар үйретті кезінде. Бұлай болады, бізде бұлай. Бірақ ол жігіттердің айыбы оларға батырлық жетіспей қалды. Олар шықпады бұлай. Біле, жүре береді болды. Өздерінің өмірлерін бұлай әдемі жасап қойған болды. Бұлай халық білмейді. Мен сол үшін де олармен бір-екі рет тартыстым жаңағыдай осы мәселеде. Енді айтсаңдаршы, ола ғой деп. Енді оның маманы емеспін мен, бірақ амал жоқ. Олар шықпағаннан кейін олардың орнына мен шығып айтып отырмын қазір. Бірақ логотерапияда бұл бар. Бұл керемет нәрсе. Айтып отырмын ғой, он Франкл ішінде кітабында логотерапияда қайта-қайта ескертеді. Мынау не? Моральдық танымнан кетіңдер, құрисыңдар деп. Моральдық таным деген
бәке жаңағы СССР-дің кезінде черно-белый телевизор білесің ба? Иә. Ана біздің кезімізде изумруд, рекорд, тағы не, осындай бір черно-белый телевизорлар болатын, ақ қара. Жаман қорлық көрдім мен. Ана әсіресе футбол көреміз, ана алаң жасыл ма, қара ма, көк па, ана футболисттер қандай киім киіп жүр. Бәрі ақ қара ғой, жаман қорландым мен. Өмірімде бірінші рет цветной телевизорды осы 95-ші жыл ма, 96-ші жыл ма Алматыға келіп ағамның үйінен көргенде, ой, сол кезде бір футболды рахаттанып көргенім ай, ана футболистердің үстіндегі, оказывается, форма түрлі түсті болады екен ғой. Мына моральдық танымға ұрынған, діни фанатизмге ұрынған адамдардың бәрінің танымы моральдық таным, соны черно-белый деп айтады. Олар екі-ақ нәрсе біледі. Шир, ширік емес. Күнә, күнә емес. Тозақ, жәннат, қорғызы болды бітті. Осы екі категориямен жүре береді. Көздеріне палитра дегенді көрмейді. Мына адам жақсы адам, жақсырақ адам, момын адам, оның категорияларға бөліп, бүйтіп тарқатып отырмайды. Танымдарының бәрі даты болып түсіп кеткен ана моралистер. Намаз оқи ма, оқымай ма деп сұрайды. Сонда оқиды десе, о, жұмаққа барады дейді. Оқымайды десе, о, тозаққа барады дейді. Болды, бітті. Ал мынау онтологиялық танымды сіңірген қазақтар, олар мына цветной телевизор көріп отқан адам сияқты. Үлкен экраннан. Олар әрбір қоғамдағы цветті, адамның бойындағы әрбір түсті, реңді ажырата алады. Көрдіңіз? Сонда ғана конфликт болмайды. Сонда ғана мына қоғам кішкене адам өмір сүретін жағдайға келеді. А мына ригидный морализммен айналысқанда, білмеймін енді, оны бізде экзистенциальный философияда талдайды соны. Жаңағыдай ригидный морализмге кімдер ұрынады деген сұрақ қояды. Көкірегін жас кезінде құндылыққа толтырмаған, көкірегіне хикмет тоқымаған, болмыс ретінде жойылып біткен, уже отброс обществоға айналған адамдар дінге өтетін болса, дінді қабылдайтын болса, конченый моралист болады. Күн бермейді айналасында, ешкімге күн бермейді. Қасындағы отырғандардың бәріне мораль оқи береді, мораль таңа береді. Ішкеніңді ірің, жегеніңді желім қылып жібереді. Менің енді түсінгенім жаңағыдай, адам өзінің еркіндігін түсінбесе, еркіндігін сезіне алмаса, бұл өмірде өзінің потенциалында, амбициясында аша алмай, тек ана бір кісілер айтатындай 80-ге келіп кісілер қайтыс болады, бірақ ол 25 жасында өліп қалған еді дегендей. Сөйтіп бардым, келдім, бір зат сияқты, өсімдік сияқты өмір сүріп қана өтіп кетеді екен. Енді мына қаншама адамдар қарап отыр, қашан қисса айтады деп. Енді еркіндікпен жауапкершілікке қатысты бір қисса айтпасақ, екеуміз күнәһар болып қаламыз. Моралистер аямайды бізді. Жақсы. Не үшін қазір қазақтың қыз келіншектері қорлық тартып жатыр? Олар ер адамға зар, нағыз еркек деп айтатын ер адамға зар. Себебі қазақтың жігіттері жауапкершілік арқаламай қойды. Бәрі үйленеді де лақтырып кете береді. Енді діншілдер арқалайды деп еді, олар тоқырлады, тоқаларды алды да, 3 айдан кейін жалыққаннан кейін бәріне талақ берді дағыны. Бұл сенің тағдырың, бұл сенің маңдайыңа пешенеңе әуелден жазылған. Давай жақсы деді, бәрін лақтырып кетті. Енді осыны қалай тоқтатады қиссамен? Бұрынғы Яссауидің школасында қалай болады? Мына дейді, адам ата мен Хауаны дейді жаратқаннан кейін Құдай далала жәннатқа жіберді дейді, Алланың рахатын көріңдер деп. Соны екеуі соның ішінде қол ұстасып, романтика болып сырласып, осындай бірге Құдайдың дидарын тамашалап, періштелермен сырласып жүреді дейді. Бір күні дейді, жыланның тілінің астына тығылып, жасырынып, Әзәзіл келді дағыны. Ол кезде жылан жәннаттың жаңағы қарауылы өтті дейді. Соған жаңағы әдемі дауыспен сөйлейді ғой Хауанаға. Ей, Хауа ана, сен мына жерде сұлу, сымбатты, әдем болып жүрсің, бірақ сен ойлама, мәңгі бақи сұлу болып жүре берем деп. Ол мәңгі бақи өмір сүру Алла тағалаға ғана нәсіп болған зат. Сенің ана алма бетіңді ертең қарттық келген кезде әжім басады деген кезде, ана көзіңе әжім түседі дегенді естіген кезде Хауа ана селк ете қалды дейді ғой. Қорқып кетіп, ана қарттықтан. Мына қыз келіншектердің жасы 30-ға келгенде көзінің айналасына алғаш әжім түскен кезде шошып кетіп, ана дәмді қара ашки тағып алады ғой. Сол жаңағы инстинкт Хауа анадан қалды деп айтады.
Содан не істеймін дейді ғой Хауа ана шошып кетіп. Анау тыйым салынған ағаштың бар да, бидай ағашын біреуін жеп қой, болды, мәңгі бақи жас болып жүресің. Вообще қартаймайсың дейді. Содан Хауа ана бар бидай ағашын жеп қойды дейді. Тыйым салынған ағашын. Сосын тұрды, мынау рахат, болды, енді қартаймайсың деп айтты дейді. Бетің енді тұра береді осылай әдемі болып. Содан мына еркегіне келді дейді еріне. Содан адам атаға енді ескертілген ғой, ананы жеп қойма деп. Ол сақтық қылып жүрген дейді, жемеймін деп. Соны дейді мойнына асылып, еркелеп отырып дейді, жаңағы сыңғырлап отырып, мынаны бидай ағашын жедім, керемет, дәмді екен, ештеңе қылған жоқ, сен де жеш деп. Сол кезде дейді жаңағы әйелінің сыңғырлаған дауысынан дейді, ана сәл бір сәтке еркек контроль жоғалтты дағыны, ананы бидайды жеп қояды ғой. Мына еркек адамдардың анда-санда жаңағы әйелінің тілін алып мындай абыройын төгіп алатыны осы жерден басталды дейді. Жаңағы ең бірінші. Содан сөйтті дағыны ана адам ата жей берген кезінде, бидай мижер келген кезінде жебірейіп жетіп келді, қылғындырады ғой ананы құс деп. Тұншықтырады ғой мына жерден. Сонда дейді, бидайдың орны көрме, мына бізде бар жұтқыншақ томпайған. Осыны орысша кадык дейді. Осы томпайып кетеді ғой. Сонда ана құс түкір деп жебірейіл айтып жатыр адам атаға. Басың бәлеге қалады, қуып жібереді ертең, Құдайдың қаһарына ұшырайсың, таста мынаны деп. Сонда Алла тағала міне осы жерде айтады. Жебірейіл, бұл періште емес, еріксіз өмір сүретін. Бұл адам менің халифам, бұлардың басында көркі бар. Бұлардың ерік қалауы, таңдау қалауы бар бұлардың. Бұл өзі біледі, жұтама, құсама, түкірема, сенің шаруаң болмасын, тарт қолың деп айтты дейді. Содан тартып қабет дейді, адам ата айтты дейді. Енді тәуекел етті, тас жұт, ажал келмей өлмек жоқ деген деді, дағын жұтып жіберді дейді. Сонда айтты дейді, мына Хауа ана менің әйелім жеп қойды. Енді бұл бір бәлеге ұшырайды. Енді не көрсем де осы әйеліммен бірге көремін. Мен осыны қорғаймын. Мен қиындығын бөлсем, қалай ол сонда? Менің әйелім жейді, Құдайдың қаһарына ұшырайды, мен оны түкіріп тастаймын да, осы жерде рахаттанып жүре беремін. Олай болмайды. Некеміз қиылды ма? Екеуміз жағы бір денеден жаратылдық па? Құдайдың мейірім махаббатыменен енді Құдайдың сынағын, азабын, тозағын бәрін бірге көтереміз дейді. Соны мына еркек адамдардағы мына томпайып шығып кеткені осындай жауапкершілік феноменінің символы деп айтады. Мына әйел адамдарда болмайтын себеп сол екен, томпайған жұтқыншақтың. Содан кейін бар кетіп баратқан кезінде, сол кезде ана Алла тағала айтады ғой адамға, мына әйел Хауа ана, сен осыған жауаптысың ертең енді. Осының ертең барғаннан кейін иманыңды да күзетесің, жеріңді де күзетесің. Сосын иманның бір бұтағы ретінде осы әйеліңе еге боласың дейді. Осыны қанаттыға қақтырмайсың, тұмсықтыға соқтырмайсың. Осындай қиссаларды кішкентай кезінен естімейді, оқымайды, үйретілмейді. Енді үйретіп айтып жатсаң, до того надан болып кеткен жаңағы моралистер. Айттым ғой, олардың танымдары черно-белый. Олар ашқарилі арабтар сияқты Құранда бар ма, жоқ па деп сұрайды. Басың істей ма сенің? Матруди, сен түрік нәсілсің, сен Орта Азияның адамысың, сен ондай надан емессің, сен ақылдысың, сенде интеллект бар, сен ақылға билетіп отырсың. Сен бұл қисса Құран рухымен үндесе ма, үндеспей ма деп сұрауың керексің. Құран рухымен үндесе ма, болды, оны сен құндылық ретінде аласың. Балаңа тәрбие ретінде бересің. Ол содан ер азамат болып ер жетеді. Болды, бітті оның бары. Сен адамда ерік қалауы бар екенін, және ол жауапкершілік арқалау үшін берілген екенін сен осындай қиссамен сіңіріп тастайсың. Әйтпесе, балаң сен 30-ға келіп, 2-3 қатын жіберіп, 4-5 баланы жетім қалдырып, болар бояу сіңген кезде, соған сол философия айтып отырмақшысың ба? Адам еркі бар, бәлем бар деп. Болды ғой, бітті ғой шаруаң сен. Қаншама әйелдің бақытсыз қылып жібердің. Айтасың ба? 7-8 жасында айтып таста. 10 жасында сіңіріп таста оны. Одан кейін ол бәрі 3-4 әйелге талақ беріп тастағаннан кейін ол қиссаны айтудың пайдасы жоқ. Не істейсің оны? Тынды ғой шаруасы. Шындаға, көрдіңіз бұл қиссалардың несі. Енді қанша минут қалды? Бізде бағана бір маған заказ берді, соның заказын орындайын. Менде 1 сағаттан кейін уақыт бітпейтін болыпты өзі. Саған неге екенін білмеймін. Құдіретті арып кеткен ба сенің парақшаңа? Біз эфир жүргізсек осы 1 сағатқа жетпейді. Шиқ-шиқ етіп өшетті тұрады осы. Мен осы байқап жүрмін, 2-3 эфир солай болып отыр. 1 сағатқа жақындап қалды ғой десем, эфирді бітіріп сақтасам, 1 сағат 40 минут, 1 сағаттан асып кетіп отыр. Онда сұрақтарың болса, егер тағы да осыған қатысты. Мен енді білмеймін, енді
әу баста сен көтерген теманы алып шықтым деп ойлаймын енді. Фатализмді айттым. Жоқ. Ерік қалауын айттым. Нокдаун алып отырық қой. Манипуляция қалай жасалатынын айттым. Фарисейлердің оны қалай жүзеге асыратынын айттым. Пандетерминизмді айттым. Оның қиссасын айттым. Вроде айтылмаған нәрсе қалмады. Жалпы біздің бәріміздің болашақта бізді көріп отырған, егер трезвый оқыған жастар болатын болса, бәрі жаңағы үйрену керек. Онтологиялық таным дегенді меңгереді. Аздап философия бар, сәл-сәл басында қиын болады, бір-екі терминдер шығады. Жан керек па? Ел керек па? Жұрт боп, үйісіп, бейбітшілікте рахаттан өмір сүргің келе ма? Үйренесің. Басқа жолың жоқ. Или Ауғанстан боласың. Пандетерминизмге толық жұтылған, тек қана морализмнен тұратын Иран или Ауғанстан боласың. Басқа тағдыр жоқ сенде. Сен сол күтіп тұр жерде. Одан ол қараңғылықтан алып шығатын нәрсе онтологиялық таным. Сол біздің Виктор Франклға қарыздар болатынымыз, ойбай рахмет деп айтатынымыз, оны қызық оқитын себебіміз бізге соны талап етеді. Үйренсеңдерші, ананы сіңіріп алсаңдаршы, құрисыңдар ғой, ертең жоқ болып кетесіңдер ғой деп айтып жатыр. Келді ғой соған шынымен де. Қазір адамдар рахаттан өмір сүре ма? Бәрін былықтырып, жаңағы дамбының ақшасын жеп, ол бытшын шығарып бұзып, елдің бәрі суға тұншығып өліп жатса, бұл Құдайдың қалауы. Бұларды Құдай жазалап жатыр оразан кезінде, Алланы еске алсын деп. Ол адам ауру негізінде. Соны айтып жүрген журналист бар ғой, негізі больницаға апарып емдеу керек оны. Өйткені дені сау, ақыл есі бүтін. Жоқ, ол бар бізде экзистенциалдық психологияда галлюцинация, шизофрения дегенде соның ішінде нелер бар, кәдімгідей. Галлюцинация – это восприятие в отсутствии объектов деген нәрселер бар. Яғни бүкіл киелі символдардың бәрін жойып жоқ болып жүрсең, адамның сөйтіп қуа бастайды. Саудың тамағын ішеді, аурудың сөзін сөйлейді. И тем более оны эфирден сөйлейді. Көрдің? Ол патология кәдімгідей. Ненормально ол. Оны өйтіп даже мазақтап күлетін де нәрсе емес. Оны серьезно талқылау керек. Айту керек оны. Сен алып қалдым. Сен больницаға барып қарал деп. Шындаға. Так что ол манипуляцияны бізді зомби қылатындар да ол дін арқылы жасайды. Оны шығарып алатын да сол діннің философиясы. Сол ғұламалар соны істейтін. Сол Ибн Арабилер соны бәрін талқандап жүрген. Егер сондай Матруди, Яссауи, Шәкәрім, Ибн Араби сияқты ғұламалар туып оқытын шығып сұрақтарға жауап беріп, біздің санамызды босатып отырмаса, жегіп жібереді, жегіп. Шындаға, Бағлан әке. Жақсы, мен қанша енді жоқ, бізде бар уақытымыз бар. Бірақ бағана бір бала мен жекеме шығып айтады, көке дейді, ана Бағлан ағамен шыққан кезде бір сұрағыма мен жауап берші дейді. Сосын мен ойбай, осыған бір қызық бірдеңе айтады екен деп ал мақұл деймін ғой. Ана дейді, сіздің қиссаларыңызды тыңдап отырсам, бүкіл Нұх пайғамбардың кемесіндегі жан-жануарлар сөйлеп жүр адам сияқты дейді да. Піл де сөйлейді, жылан да сөйлейді, қарлығаш та сөйлейді. Сол дейді, біздің заманымызда біреу сөйлемейді ғой соны дейді да. Сол жануарлар нақ сөйлемей қойды. Соны уайым болды маған дейді. Соны енді ана эфирде есінен шығып кетпесінші, соны айтшы дейді. Мақұл деп уәде бердім ғой енді. Енді бұлған философия жауап береді Бағлан. Мынау адамның миы екіге бөлініп тұр ғой. Сол өзі бір хикметпен бөлініп тұр бұл. Мына менің адамның оң жақ жарты шары полушария. Бұл миф, аңыз, импровизация, творчество, қиял, любопытство, осындай нәрсеге жауап береді. Мынаның жұмысы аңыз. Аңызға сену, аңыз ойлап. Сол жағы логика, математика, стратегия, рационализм, суық ақыл. Мына трезвый мына жағы. Енді өмір сүрген кезде осыны Карен Армстронг айтады. Сен дүниеге кірген кезінде, дүниені танимын деп. Мына мидың екі жартысымен кіресің дейді. Бір жағы мифпен кіресің, бір жағы рационализммен кіресің дейді. Екеуі былай таразы басында тең тұрады. Егер мына рационализм жағы басып кетсе, онда компьютер сияқты адамдар көбейіп кетеді. Еш нәрседен әсер алмайтын.
тас жүректер көбейеді. Түсіндің ба? Компьютер адамдар. Ал мына жағы басып кетсе, онда дүниені тек қана аңызбен танитын надан адамдар көбейіп кетеді. Енді екеуін тараз басына 50-де 50 қойып қойған кезде болды, бітті, проблема жоқ. Ақылың да орнында, аңыз да орнында кете бересің. Осы 50-де 50-ді ұстап тұру адамға кәдімгідей жұмыс сол. Қай кезде миф кетеді, қай кезде рационализм кетеді. Мысалға мына мифтік танымы өткен адамдардың жаңағыдай аңызға сене беретін мына трезвость жоғалтып алған мына діншілдер де болады. Ол бүйтеді мысалға. Ана балондарын желініп, лысый баллон болып сымдар шығып кетеді да. Сонымен жаңағы Түркістанға барып қайтамыз дейді. Сосын айтасың, сен деген соң трассада жүруге болмайды, мына сымы шығып кеткен, жарылады, лақтырады ғой. Мен қазір аятул күрсіне 6 рет оқимын да, шиф деймін, содан кейін бұл баллонды періштелер қорғап тұрады дейді. Қаяқтан сен басың істей ма сенің? Ол баллон жарылады, болды. Өрге өтпейді сенің мифің. Оған баллон ауыстырасың, протектор, мынандай қалың. Жаңа баллон саласың, сосын барасың трассаға сен. Ал мифтің жүретін жері көбіне қаза шыққанда, депрессия болғанда, адамдар ауырып құлағанда, өмірдің мәнін көрмей қалған кезде, сол кезде аңыз көрсетеді. Бұл кезде рационализмнен пайда жоқ. Сол екеуінің жүріп отыратын кез сол кез. Енді жаңа бауырымның қойып отқан сұрағы, ол мифтік танымнан келген нәрсе ғой. Ол сол аңызға, яғни ана аңызға, ол аңыз мына жағында тұр оның. Нұқтың кемесіндегі жануарлар сөйледі деген. Ол оған мына рационализммен кіріп тұр. Аңыз қалай сөйледі, нақ сөйлемей қалды деп ғылыммен жауап бермекші де. Енді оған айтамыз біз. Бауырым, аңызға рационализммен кірме. Себебі ешқандай аң, ешқандай жануар, ешқандай тас сөйлемейді шындығында. Бәрін сөйлейтін бірақ жаратылыс ол адам. Бәрін сөйлетіп отырған, ана пілді де сөйлетіп отырған, қарлығашты да сөйлетіп отырған, айдақатты да сөйлетіп отырған адамның өзі. Бір ғана адамнан шығып жатыр оны. Соны адамда айтады, барлық нәрсеге мәнді, есімді жүктеп тұратын адам өзі деп. Соны анау Бақара сүресіндегі адам ата мен періштелердің төбелесетін жері бар емес па? Адамға сәжде қылатын жері. Сол кезде періштелер не үшін жеңіліп қалды анаған? Анау жаңа ғаламдарды шығараттағыны, мынаның атын білесіңдер ма дегенде періштелер бірінші рет көріп тұрмыз, біз білмейміз дейді ғой. Соны адам сен айтты ғой. Соны адам алады да бәрін талқандап, бәрін атын атып тастайды дейді ғой. Содан шығарады. Яғни ол Нұхтың кемесіндегі бүкіл хайуандардың бәрін сөйлетіп отырған, ол сол қиссаны шығарып отырған адам ол. Сол бәрі бір өзі, ол піл болып та сөйлеп отыр, ол қарлығаш болып та сөйлеп отыр, ол жылан болып та сөйлеп отыр. Сондықтан адамның бойында сондай қасиет берілген, ана мәнді, мағыналы әңгімені адамдарға қызық қылып жеткізу үшін өзінің ішіндегі идеяның бәрін алады да ана жан-дүниеге таратып жібереді, болды, бітті. Ол тіпті бұл ғылым деп те айта алмайсың, бұны бәрі біледі. Енді осыны жырмен қалай беруге болады осы қиссаны? Бұдан да әсерлі болу үшін, бұдан да әдемі болу үшін. Жүйрік тіл тағы бір ой сабақтадың, сөзіңді салауатпен жарақтағын, әл-қисса жаратушын даяр қыпты, адамның топырақтан қалап тәнін. Одан соң періштенің бәрін жиып, достымен таныс деді қарап бәрің. Зерттеңдер табиғатын тамашалап, айтыңдар болайын сараптарың. Ібіліс періштенің арасында тұрады көкірегін қамап жалын. Алдымен кірді адамның кеудесіне, аралап тәннің барын. Адақтадым, кеудесі қуыс екен бұл адамның, боқ толы мақтан сүйгіш салақ қарын. Көздері ақиқатқа соқыр болар, алдымен мен сипадым қабақтарын. Құлағы хақ сөзіне керең болар, естіртек өсекшінің таратқанын. Аузы да арамастан босамайды, жесегер бісмілләсіз тамақтарын. Бос сөзге тілін безеп құмар болар, түбінде құртады екен мадақ барын. Сөз алды осыдан соң періштелер, білген соң адамзаттың барақ барын. Я Раббым, құдіретіңе бас иеміз, алайда деді адамды жаратпағын. Мұнадай қуыс кеуде топырақты көбейтіп жер жүзіне таратпағын. Халифа қылам дейсің жаббар ием, ғаламды қанды қолға қаратпағын. Зар жылап тұрған сансыз періштеге сөйледі сырла өзбен жаратқаным. Сендер ме көп білетін әлде мен бе? Бұларың қалай деді қарақтарым. Адамға сәждетсін деп шақырып ем, тұрсын ғой тастайтындай талап бәрің. Я Рабби, бізді нұрдан жаратқан соң сансыз жыл қылып едік талап тәлім. Әу баста бізді нұрдан жаратқан соң сансыз жыл қылып едік талап тәлім. Деген соң хакім Алла періштенің ғылыммен сынап көрді, сынап бәрін.
ғайыптан бір әлемді алып шығып сырын аш, деді мұның қарап мәмін. Беймәлім бір ғаламды көрген кезде барлығы қалды ұмытып сабақтарын. Жаббар хақ адамға рух салып, жүректің көзін ашты бәрек қалым. Кәне адам, деді көрсет өнеріңді. Көрдің ғой періштенің қарап қалым. Жүрек көзі ашылып көкірегі, рухы жаратқаннан келгеннен соң бойына топырақтың тараптарын, жүрек көзі ашылып көкірегі, хикметтің аша берді парақтарын. Сансыз көп кереметтің тілін білген, адамды қалайша мен жаратпадым деп ойлап періштелер таң қалысты. Бұдан соң Сафидің нұрға толы кеудесінен ғылымның саулап аққан жалап балын. Бұдан соң разылықпен сәжде қылды, құшақтап халифаның балақтарын дейді. Көрдің, бұл жыр бітеді осымен. Яғни адам деген сондай нәрсе, барлық нәрсеге мәнді өзі жүктей береді. Анаған да жүктей береді, тілге де жүктей береді, мынаған да бүкіл әлемді осындай мән мағыналы әңгімемен өріп шығады. Осыны ағылшынша web of meaning дейді, орысша паутина смыслов дейді, қазақша хикмет өрнегі деп атайды осыны. Яғни тоқиды адам осыны. Адамды осылай таныса ғана, адамды осы құдіретімен танысаң ғана қоғамда қазақтың мынандай шоколад жігіттері пайда болады. Егер бұны оқытамай ма, бұны үйренбей ма, болды. Бұл жаңағы қуыс кеуде. Болды, одан кейін біздің қазақтың қыздары жауапкершілік арқалайтын, өзінің еркіндігіне еге болатын, Құдайдың дидарына ұмтылатын нағыз еркек адамдармен отау құруы не қайбылау қиын болады жағдайы. Сондықтан жаңағы алдыңғы айтқан проблеманы шешудің бір ғана жолы бар. Баяғы ата бабаларымыздан, ғұлама бабалардан қалған, Әзірет Сұлтан Қожа Ахмет Яссауиден қалған хикметтер, Матуриди бабамыздан қалған сол ақылдың жаңағыдай шыңдалған ақылдың неше түрлі шешімдері, даналықтар, соның бәрін қайтып үйренеміз. Сондықтан бағана айтқан мен әңгімеге тағы да келемін. Біздің мүфтидің, мүфтияттың мойнында тарихи миссия тұр. Мен үміттенемін енді. Олар осыны қолға алады, кері қарай қайтарады, халықтың танымын осылай реттейді деп, соларға бір үміт артып қарап отырмын. Құдай қаласаң, Құдай сол күнге де жеткізсін. Сонда мешітке бару, уағыз тыңдап жүрген дұрыс емес па деп Маржан қарындасымыз дұрыс түсінбей қалған екен. Ол кісінің Маржанның сұрағы дұрыс емес. Жаңа айттым мен, черно-белый телевизор көргендер дұрыс па, дұрыс емес па деп сұрақты екі-ақ Гуглдан қояды. Сіз сол тыңдаған уағызыңыз сізге еркіндік сыйлайтын болса, сіздің көкірегіңізді қазынаға толтыратын болса, сенің жүрегіңді хикметке толтыратын болса, жұма намазға бар да уағыз тыңдай бер. Сапасына қарап болды бітті. Ұнай ма? Ұнай ма? Имам күшті айтып отыр ма? Сенің еркіндігіңді дәлелдеп жатыр ма? Саған жауапкершілік жүктеп жатыр ма? Сенің көкірегіңді хикметке толтырып жатыр ма? Тыңда, бар. Болды, проблема жоқ. Сұрақ солай қойылады. Ана жерде хикмет бар ма, жоқ па? Мән бар ма, жоқ па? Болды, бітті. Көрдің, моральдық таным жайлы айтып жатырмыз. Уже адамдар сол Гуглдан сұрақ қойып жатыр. Дұрыс па, дұрыс емес па деп. Олай сұрақ қойылмайды. Мән, мағына қай жағында? Мына нәрсені істесем, бұдан маған хикмет дари ма, дармай ма? Менің адамзаттан хикмет кеудесі ашыла ма, ашылмай ма? Айтты ғой сол Абайдың айтқаны. Іштегі кірді қашырсаң, түседі хақтың сәулесі. Жүректің көзі ашылса, адамзаттан хикмет кеудесі. Енді хикмет кеудеңді ашатын жарық сәуле салама, егер имам, онда тыңда. Қалма одан, жұмадан қалма, бар тыңда. Егер көкірегіңе ол хикмет кеудеңді ашатын ғайыптан сондай хақтың сәулесін салып бермейтін болса, не істейсің енді өрге бар? Уақытыңды құртасың ба? Болды ғой, бітті, шешілді ғой. Шындаға көрдіңіз, мына фатализм, мына морализм до того қазақ қоғамына сіңіп кеткен, қай жерге барып әңгімелесіп бірдеңені бірді осындай бір антологиялық бір талдау жасап жатсам, дұрыс па, дұрыс емес па? Дұрыс па, дұрыс емес па? Сен көзім соқырым. Кім айт? Әлем тек қана ақ қара түстен тұрады деп. Қараса кемпір қосаққа. Даладағы гүлдерге қара. Музыкада да мысалға 7 нота бар деп айтады. Шартты түрде ол негізі көп звук.
ол ана ля бемоль, сосын не ля мажор бірдеңе ештеңе деп кете бересің, арасында фаршлактарың бар, сосын естілмейтін звуктарың. Теріс бұрауға салып қойыптар домбыраңды. Миллион звук шығаруға болады. Көрдің? Шындақа. Так что біз осы логотерапияда осының бәрі жазылған, осының бәрі айтылған, ана пандетермизм бәрі түсіндірілген ана көк кітаптың ішінде. Бәрі жүр осының бәрі. Сондықтан енді көкірегімді хикметке қалай толтырам? Ол антологиялық әлемді түсінетін информацияны қалай алам дейтін болса, Телеграм каналы тұр, соған тіркелесің, Сияр Шәріп тұр ішінде, Қиссасыл Әмбия тұр, Салт дәстүр сөйлейді тұр, 1000 сұрақ тұр. Соны алда тыңдап кете берсін, бәрін тегін жасап қойған болды ғой. Не істейміз енді бұдан артық? Оның ішінде мораль оқылмайды, мораль нұқылмайды. Саған мынау дұрыс емес деп сенің желкеңді төніп отырмайды ешкім. Саған хикметін айтады, құндылықты ұсынады, саған даналықты береді, болды бітті. Алсаң алдың, алмасаң жаңағы Гитлердің партиясына барып қосылған, жаңағы свободадан қашып жүрген ақымақ немістер ұқсап, сол барып бір тобырға қосыласың болды. Тобырмен тобырға өтесің өмірден, серый масса болып. Так что шәкәрімнен ешкім қашып құтыла алмайды. Адамның шын көркі басындағы еркі деген сол. Ерік қалауыңды, өзіңнің таңдауыңды, өзіңнің өміріңді өзің жасайтын, өзіңнің тағдырыңды өзің қашайтын мүмкіндікті 1 грамм қолдан беруге болмайды. Құдай өлсін деп жаратып па деп өзімізді айтамыз ғой. Иә. Сондықтан бұл ең маңызды, ең биік деңгейдегі әңгіме деп осыны айтады. Адамның еркіндігіне қатысты әңгіме. Ол сосын тек қана Қазақстанда емес, ол барлық жерде маңызды. Барлық жерде талқыланады. Барлық жерде қойылады бұл сұрақ. Әлемнің қай точкасына барсаң да осыны талқылайды. Кім осыны четкий дәлелдеп бере алады, кім осыны тап-тамаша түсіндіріп бере алады, болды. Солар мастер болып есептеледі. Себебі адамзат жаралғалы бір тарапы біреудің еркіндігін шектеп, оны өзіне құлдыққа жеккісі келеді. Оны жаңағыдай көкірегіне аяғын қойып тұрып сөйлескісі келеді. Екінші бір тарапы көкірегін бастырмай, өзінің еркіндігін пайдаланып, өзінің өмірін өзі жасағысы келеді. Осы соғыс әлі келе жатыр дейді. Бітпейді бұл. Қиямет қайымға шейін жалғасады. Дұрыс айтасың, Сондықтан, егер мерде бізде жас қазақ жігіттері, жас қазақ қыздары ғылымға бейім отырса, мен соларға айтар едім. Осымен айналысыңдар. Осы экзистенция философиясы, логотерапия, дін философиясындағы адамның еркі бар ма, жоқ. Бізде шәкәрім ғана кірген бұған. Жаңағы тағдыр, ақыл, иман деген нәрсенің бәріне онтологиялық талдау. Міне онтологиялық талдау деп шәкәрімді қараш, барлық нәрсеге, ұғымға қандай подход жасайды. Мысалы, ақыл деген не ол дейді. Қара, онтология деген не деп сұрап жатыр ғой бәрі. Ақыл деген денеге егулі дән, суарылса кіреді оғында жан. Ақылдың өсіп өніп зұраймағы, көрген білген нәрседен ғибрат алған дейді. Міне онтология. Не ол ақыл дегенге жауап беріп жатыр. Ахирет деген немене, шыққан жан қайтып кіре ме? Ахирет деген немене, шыққан жан қайтып келе ме? Кіре ме осы денеге, дәлелі қайсы сенгенде дейді. Өстіп оны тағы да бөлек алып кетеді. Сөйтіп бәрін талдап түсіндіреді. Мен ойлаймын, өше мына Абай мен Шәкәрім туылып қалып, қазақтарды Құдай сақтап қалды, Егер Абай мен Шәкәрім, сол Құнанбай көкемнің осы екі баланы туғызып кеткеніне бар ғой, жаман ырзамын ғой мен. Мына Құнанбай көкемді жақсы көретін себебім сол. Осы екі баланы бізге сыйға тартып кеткеніне. Осы екі алып, осы мәселені шешіп, қазақтарды ригидный морализм деген страшный аурудан құтқарып кеткен ғой. Бізді пандетерминизм деген, бізді психологиялық құлдыққа жегетін тирандарға қарсы оқ атып кеткен адамдар ғой бұлар екеуі. Сондықтан Абай мен Шәкәрімнің етегінен ұстаған адам өмірде адасып, шатасып, ойбай мен өзімді жоғалттым, ауа деу, мен миыма сыймайды. Басқа сен қазір Өзбекстанда туып, я Қырғызстанда, Әзербайжанда туып қалшы, көрейін сенің одан кейін онтологиялық таныммен шыққаныңды. Жоқ қой, платформа керек қой адамға. Бізде мынау логотерапияны жазған кезде осы Шәкәрімнің осылар бізге бергендігінің, солардың философиясына арқа сүйеп, табанымыздың астына осы платформаны қойып, сосын барып шығып кеттік. Әйтпесе ол
оңай шаруа емес қой. Европада, Венада пайда болған ғылымды Алматыда өзің жүріп оқып, түсініп, аудару деген. Шәкәрім абайлардың, әулиелердің шарафаты болды. Сол ғұламалардың ілімінің сәулесінің арқасында ғана біз осыны істеп шықтық. Сондықтан біз айта алмаймыз, біз ойбай ақыл дедік, біз күшті едік, бәлене. Дымда жоқ бізде. Солардан алып отырдық болды. Соны алдық тағыны, қазіргі ғылымның рамкасына салып, қайттан бердік болды. Шындаға, так что, мерде отырған жастарды, мына жандай бір діни жамағатқа барам деп, өзінің еркінен айырылып қалған, біреудің жандай ықпалына түсіп қалған, біреудің жетегінде кетіп бара жатқан, жұтылып бара жатқан адамдардың бәріне мен айтамын. Ей, өз өміріңді өзің жасасайшы. Өзіңнің тағдырыңды өзің қашап шығар. Өзіңнің қалауыңды жүзеге асыр. Болды, бітті. Осыны, мен бағана дайындалған кезде бүгін айтам деп бір нәрсе есіме шығып кетті Бағлан. Осыны не дейтін білесің бе? Үндеу философиясы деп атайды. Осы мен ең соңғы айтқан сөзімді. Үндеу философиясы. Философия призыва дейді. Бұл не деген сөз? Ол өзіңнің ішіңде Құдай салған потенциал бар, шексіз, түпсіз, сарқылмас. Біреуге жалбақтама, біреуге далбақтама, біреуге жағымпазданба, біреудің артына кіруге тырыспа. Өзіңнің потенциалыңды өзің аш. Сенің ішіңде 18 мың ғаламның қаншама ғылым білімі адам атадан қалған сіңіп тұр. Осыны сен ашуға тырыс. Өл, тіріл, қаз, үйт, бүйт, ізден. Біреуге тәуелді болма деп айтатын ғылым. Экзистенциальный анализде осыны үйретеді. Осы үндеу философиясын ең көп қолданған халық айтайын ба кім екенін? Израиль. Израиль 47 несін алғаннан кейін еврейлер ана тақыр жерден бірақ шыққан ғой бұлар. Ана тақыр жерді алған, дұрыс, инвестиция беріп жатыр, жаңағы банкирлер, жаңағы бай еврейлер, әлемді билеп отырған. Ата жұртқа қайтыңдар деп. Ал мақұл, ал келдің сен. Ана түк жоқ қой Израильде, тас қой. Егін шықпайды, мал бағамайсың. Жалғыз тегіз. Мен барғам Израильге. Тас, сұп-сұр тас мысалға. Сонда анау осыдан 5 жыл бұрын премьер-министр өлді ғой, осылардың бір кезінде басқарға шал 70-тен асып. Сонда сол интервью кезінде айтты ғой, біз осы үндеуді пайдаландық деп. Сонда әрбір Израильдің азаматына айтқан. Әр қайсың жеке өзіңнің ішінде Құдай салған потенциалды ашасыңдар да мына мемлекетке саласыңдар деген. Біреудің баяғы, яғни бұлар бұрынғы ескі еврейлер ұқсап, сол раввиндердің уағызын тыңдап, сол біз Құдай назар түскен халықпыз, бізде тәурат бар, бәлем бар, түгел отырмайды өйтіп. Жаңа философия кетеді. Әрбір отбасында отырған Израильдің азаматы өзінің ішкі потенциалын ашсын, өлсін, тірілсін, шығарсын соны деп. Сол бізде қазір соны айта алмай жатыр. Не істейсің сен біреуге тәуелді болып? Не істейсің? Қаншама балдарды көрдім. Маған жекеме толтырып хат жазып тастайды. Мен пәленше деген уағызшыны тыңдаймын, дұрыс па? Мен пәленше деген уағызшыны тыңдаймын, дұрыс. Сен өзің басың жоқ па? Сен соны ананы тыңдап отырған кезде соны анау әйелдер туралы қандай не, еркіндік туралы не айтып жатыр, сен басың қаған ба, қақпай ма вообще? Сен өзіңді ашсайшы, нең бар? Сенің ішіңде тұрғы соның бәрі. Сол ана еркіндіктен қашу деген сол ғой. Өзі жауапкершілік арқалауға алмайды, иә. Сөйтіп қорқады. Ана біреу тыңдап, сол айтты деп отыра береді. Ол жағы пайғамбар қыл ақылды. Міне шәкәрімде бар осы үндеу философиясы. Пайғамбар қыл ақылды. Сол табадым ақылды. Адасып ғалым шатылды. Сол шатасқан шаңнан безді. Көрдің ба? Осыны кәдімгі бұл ұлттық идеологияға айналып, қазақтар бас қосқан жерде, қай жерде оқу білім ордасы бар, бәрінде жаппай айтылатын нәрсе осы болу керек. Ашсай өзіңді, шығарсай өзіңді деп, айта беруің керек. Болды. Сондықтан жатып алып еврейді жамандайды, жатып алып Израильді қарғайды. Не шаруаң бар ол? Оларды жетісіп жатыр дейсің ба? Соның үшін араб мемлекеттерінің ортасында сығылып қалып, күніге бомба жарылып, болашағымыз не болады деп өзі трезвылардың бәрі ояқтанда қашып көшіп Америкаға қашып пішіп жатыр. Олар да бір жүр ғой халық болды. Сен өзіңе қарасай, түнімен ютубқа кіріп ал, ана су сорғалаған
жаны жоқ уағызды тыңдап отыра бергенше не істейсің оны? Сондықтан шәкәрімге жететін шайшы жоқ деп айтатын себебі сол. Жаңа қандай кітап оқысақ болады деп сұрап жатыр еді. Мықты жауап болды ғой енді. Абай мен шәкәрімнің. Шәкәрімде адамдық борышың, мына үнді философиясы. Адамдық борышың, халқыңа еңбек қыл. Ақ жолдан айныма, арсақта оны біл. Талаптан да білім мен ғылым үйрен. Өнерсіз, ғылымсыз болады ақыл тұл. Нәпсіге билеп пе, бақ үшін, мақтанға салынба, нәпсінің басының бағы үшін. Барыңды нәріңді тірлікте бергейсің, қайтадан қайырылып қауымға келмейсің. Жобатап жол көрсет, келешек қамшын, барыңды нәріңді тірлікте бергейсің, қайтадан қайырылып қауымға келмейсің. Ғибрат алар артыңда із қалдырсаң, шын бақыт осыны мәңгілік өлмейсің деп қалай шығарып кетеді. Айтып отырмын ғой, бізді Құдай сақтап қалған ғой, Құдай сақтап қалған. Егер осындай нәрселер болмаса, қазақ тілінде жазылған, вообще ориентир аламайсың. Мына уағызшылар келеді, тағын фатализм тықпалай береді. Құдайдың қалауы, Алланың қалауы, Алланың сынағы. Құрып кетші бар. Қаяқтан пайда болды ма бәлелердің бәрі? Шындаға. Так что бұнымен айналысатын жас, энергичный, өте күші қуаты тасып тұрған жас жігіттер керек кәдімгідей. Көйлектерін шешіп тастап шығу керек. Сосын жаңағы Яссауидің айтып отырған Құдайдың дидарына ғана ұмтылам деп ниетті соған байлайтын ер азаматтар көбеймейінше, мына елдің бәрі сол дінге ұрынғанның бәрі сол қорғыздарын айтып, неділер сол нәпсінің құмар сілекейлер ағиып бір ол қорғыздар туралы уағызды айтқан кезде датавод тамсанып айтады, тілдерін осы сілекейлерін жұтып қойып тұрып айтады ғой, не көріп соншама, кім айтты саған ол жақта сен қорғыздармен осы дүниедегідей саған сексуальный контакт болады деп? Өтірік қой оның бәрі. Ол жақта қалай жаратыласың, не болады ол жерде сенде? Білмейсің, барғаннан кейін көретін дүние ғой бәрі. Келдім қайдан, қайтсем пайдам, өлгеннен кейін не болам деп. Өлгеннен кейін не болам деген. Қой Бағлан, бүгінге жетер. Жақсы, бір сағаттан асып кеттік, мынау ақпарат көтере алмай қаламыз біз мынау. Мынау өте қою информация. Сондықтан пока осы жерден тоқтайық, мына халық өзі ригидный морализмнен бас тартсын, антологиялық танымға бет бұрсын, жаңағыдай аутентичный құндылықтарды сіңіруді үйренсін, біреуге ақыл айту, біреуге нұқу, біреуге мораль оқу, біреуді сен күнәһарсың деп айтау, біреуге сен адасқансың деп үкім беру, осындай надандықтың бәрінен кету керек. Бәрекелді. Ол надандық, қараңғылық и вообще перспектива жоқ ондай позицияда. И болмайды да. Ауғанстан болып кетесің, болды, бітті. Ауғанстанға баршы, біреуді біреу көшеде атып өлтіреді тағыны, сұрауы жоқ. Бұл Құдайдың қалауы, мен тек себепші болдым. Әу баста бұның маңдайына осындай ит өлім жазылған еді, кете береді, сот жоқ, басқа жоқ. Сондайға келе жатыр ғой. Қақа барамыз енді. Еліміз, туған жеріміз, отанымыз Қазақстан. Басқа отанымыз жоқ. Сол отанымызды отырайық та, адам сияқты, өмір сүрейік те. Ал, жақсы. Әке, жақсы. Өзіңізбен эфир жасап жатқан себебімізді тағы да Шәкәрім атамыздың бір шумақ өлең есіме түсіп кетсе, мен аяқтайын. Оларыңда болып өт, боз жорғадай желіп өт, болмасыңды білген соң, болған ердің қосын жек дейді. Өзің адам болған соң, қалай кетсең, олай кет. Ол сияқты. Осы қазақ мақалында да бар осы. Өзің бола алсаң бол дейді. Бола алмасаң, болған ердің атын ерттес дейді. Хотя онда ақылды азамат көрдің ба, бір болды, тірсегінен шайнама, желкесін қима, үстінен арыз жазба, фейк аккаунттар ашып алып, атаковать етпе іштарлықпен. Қолыңнан келе ма, көмектес. Қазір бәрің айналысатын шаруасы сол міне. Міне біздің де кеше сенімен 2 рет эфир жасап, подписчиктерім көбейіп еді Инстаграмда. Жекемді қарғап, сілеп, боқтап, угроза жасаған, мынандай аккаунттарды жалған толтырып тастап, бәрін блокировать етіп мысалға. Сол айналысатын жұмыстар. Соны кәсіп қылған солар. Соны ақшалап, маған ештеңе қылмас. Олардың өмірлерін қарашы, таңдап алған өмір сүру принциптерін. Өмір адамға бір-ақ рет беріледі. Қара, сен ерік қалауыңды қайға жұмсап жатсың. Сорлап құрды ғой сен өміріңнің бәрін.
Соншама ақша үшін, соншама ар иманды сатып, бірақ берілетін өмірді соншама сатып не көрінді? Өзі 10 миллион мына елдің ішінде қазақтардың саны. Мына өзі бір ұлттық мемлекет құрамыз ба, құрмаймыз ба деп басымызға атып жатыр, болашағымыз бар ма жоқ па деп. Оңбағандар шығып алып, сен кітабы өртеу керек, бүйту керек, бүйту керек. Не істейсің оны? Оны зорға жаздық өзіміз. Генрих Гейненің айтатыны ғой, кітап өртейтін обществода көп кешікпей адамды өртейді дейді ғой. Так что біздің кітабымызды өртейтін болса, бір күні мені де өртейді деген сөз. Алла жар болсын. Жақсы, Бәке, хабарласамыз. Тағы да осылай бір әңгіме дүкен құратын болса, хабарласып. Келесі субботаға, келесі сенбіге тағы да бір жоспарлап қойып. Жарайды, мақұл. Хабарласып отырайық, жалпы өзімізге. Хабарласып отырайық. Болды. Жақсы, уақытыңызды бөлгеніңізге көп рахмет. Жақсы, рахмет Бәке. Давай, бай-бай. Жақсы. Шындағы дейді ма, достар? Біраз нәрселерді оқыдық, көрдік, естідік, түйдік, қай деңгейде, қай позицияда өмір сүріп атқанымызды, бағыт бағдарымыз қай жақта екен, ойлау қабілетіміздің қандай екен, деңгейіміздің қандай екенін, не үшін біреудің өміріне араласып лапты сөздер жазады, не үшін біреудің сенікі дұрыс емес, сенікі бұрыс деп, біреу үшін біреу сот болады, не үшін жауапкершілік ала алмаймыз, неге бір өмірімізге көңіліміз толмайды. Осының барлығына бүкіліне жауап алдық деп ойлаймын, мен өз болсын керемет жауап алдым. Сондықтан эфир сақталады. Мен де көп нәрсені толық түсінуім үшін тағы да эфирді қайталап көремін. Сіздерге де қайталап көруге кеңес беремін. Алдағы уақыттарда сіздерден сұрайтын боламын. Қаласаңыздар, Шәкен келісім беріп тұр. Тағы да осындай бір тағылымы мол сұхбат жасауға әрекет етеміз. Ұстаған ораза қабыл болсын. Қасиетті Рамазан айында сауап жинап үлгере алмай 15-16 күнім өтіп кетті, оразада 14-ақ күн қалды деп Алланың ризығынан, Алланың разылығынан махрұм қалмайын деп шынайы тәубе еткен адамдар жанталасып, жаман сөзден, көзден, бүкіл нәрседен тыйылып, жақсы амалдарын жасап жатса, өкінішке орай кейбір бауырларымыз былапыттарын, зәрін шашып, сондай бір әдемі сауаптан құр қалып, сөйтіп басқаша бағытта, басқаша позицияда өмір сүріп жатыр. Бұл кісілердің барлығына Аллах хидаят берсін, амандық берсін, бір көкірек көздері ашылып, дұрыс ұстанымды ұстанып, шынымен сабыр адайдың әр қазақ менің жалғызым дейтіндей көзқараста болсын деген тілек айтқым келеді. Өйткені шынымен әр қазақ менің жалғызым. Біреуі Есенқұл ағамыз айтқандай, біреулер маған ынтызар, біреулер маған өкпелі деген сияқты әртүрлі көзқарас, әртүрлі пікір. Бірақ осының барлығын бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, шынымен ауызбіршілікті көрсетіп, менің сіздерге жаным ашмаса, сіздердің бізге жаның ашмаса, біз оларға жанымыз ашмаса, басқа қазаққа жанымыз ашмаса, білмеймін, онда басқа қазақ, басқа ұлт табылмайды деп ойлаймын. Ал, аман болыңыздар, оразаларыңыз қабыл болсын.